Приветлер, мені лобби мен ашамын. Erangel Miramar da. Kеттік. 204 35-89. Так. İki yüz dört 35-89. Так, Зитер, давай жазам сені комментер олма оқыман. Так. Бәрін оқшам Зитер. Кім бірінші, кім екінші, кім қоллап отырыпты. Бәрін қарайым қазір. Как ID пароль. Start. Что там? Сейчас зақылаймын ба. Шүкір болады, бар боласын. Ләй қашан басайсан іш пісіп кетті ғой. Тезақ. Так. Бірақ бірінші ойын Erangel. Так. Да, YouTube'da бірінші жазсам жігіттер. Давай, шаққан боламыз, кіреміз. Так, izlanlar кіріп келді. Так, брат, қалай, мен бірінші семсик, молодец, вообще шақлансың ғой сен. Да, бірінші келіп зор. Ассалаумалейкум, брат, қалай, саған ма? Что там? Обновление. Обновление снесің, олай молнайым. Біздің модер келді ғой. Левинға қалайсың, аман ба? Почти әкім дейді ғой, почти админ. Ассалаумалейкум, так, басында. Здесь мен бірінші стрим жағында достар. Кіреміз, лайк басамыз, да, жектер. Давай. Да, бірінші рет уақытында басан дауа, бірінші рет уақытында басан жігіттер. Брат, веб камераменен стрим қыласпай келешекте жақындарда қыламыз жігіттер, тездетеміз. Сіздер актив болсаңдар, бізде бәрін айырамыз. Онда жақындарда қылсаңыз, шыда жақсы olur етті, жақсы. Қалай қарма тезі. Шүкір болады. Зорға. Кеттік, гоу. Давай. Бүгін ерте бастадық қой. Қарапайым қарекен, Каулу, как мемерді.
керек емес игрокlar бар еді ғой. Фартик өшіріп тұрайын. Нужно брать, вообще араласпайсың, соның үшін киксін өшірдім. Шелби Томас деген. Шелби сен менімен ойнамайды, вообще көрмеймін ғой сені. Қазір Весе, яқшы. Так. Халяр, Разор, как Рено, Эдвард. Тебларын бәрін танимын. Как Рикс. Давай, қане кімдерді қыламыз. Как Риш Соколдет бәрі ойнайды. Васаби, Рич. Так, яқшы. Рич есте қалдың. Окес, да, бұл да жақсы көріп. Көп Аякс. Кингс Пауэр, да? Султан, Газаба Кинг, Прайм. Так, КК. Кес Бека, Инсейн, Хайрат Нулыш. Бәрі қарбай көріп па не? Да, мен Грузиядағыларды қосуым керек қой. Қосамай жатыр. Лаули.
Так, жігіттер 80 игры болып кетті, ja? Уақыт болды. Да, ассалаумалейкум, брать. МС Lonely PUBG. Уалейкум ассалам. Тоғысат қарап жіберсе. Болды, көрді, рахмет, ешкімге шығарма. Да, яқшы. Тем қарекең бар ма? Тем қарекең бар шығар. Сразу көзге тасалатын команда болу үшін теклеріңізді еші жетір. Аватаркаңыз қойың, өзіңіздің кланыңызға тиесілі. Сұлу болып ойна. Жақсы емес пе? Че там, брат? Қалай? Жағдай? Ержан Нағашбаев. Да, шүкір болады. Бәрі зор. Наблюдениені алма, брат. Аламан ғой. Таке, шыға ғой. Бар, шық. Аз кегет жөрермен. Талғат, шыға ғой. Мен Ереке. Да, Ержан. Жаңа таным. Так. Патруль гейминг игрока Таке. Тек деген оған, негіз англисінше. Шыға ғой. Наблюдениеден. Өзің біліп шыға ғой, өзің біліп. Алло, Таке. Да, болды, таныдым. Басылай бер, жайға. Да, басылаймын. Да, өзің шықтың. Рахмет. Түсінген үшін. Жүзден болса қатады. Да, білемін. Жаңа шыға қойсын деуім, наблюдениеден жігіттер. Болды, әме жайғастық қой, да. Так, короче, жігіттер, баршыға үміт. Басыландай. Баршыға үміт. Пинг толып болады. Да, пинг болады. Солысымен қызық қой. Лайк баспай кетсеңдер, сол жерде машинада төңкеріліп өлесер ғой, түсе алмай қалып. Да, соң үшін басып отырамыз. Ебать, соны ертерек айтшы соны. Талғат Келімжаев. Уақыт уже басылып кетті. Баршы үміт. Так, қойып тұрың әлтіміз. Зарап барден. Шақтан болу керек қой. Соның өзінде 21-30-ға қарай кетіп қалды. 27. Болмайды олай. Так. Ladies, gentlemen. Да, сентик. Шаққан болу керек, шаққан. Зарапатын деген сен бе? Бүгін бірінші ойында емес, енді мүмкін екінші ойында алатын жарсаң семчик болмайсың. Давай қолдап отырамыз екеуміз кет. Мұндай фишкалар үйретем саған қара. Так, мұндай фишкалар қара, телеграмма қара. Шаққалық етіп көрдім, бірақ связь не то болып шығарып жіберді. Как, соң үшін лишний зат басып керек. Не тупить жігіттер. Да. Так. Кімдер бар? Кімдер жоқ? Қараймыз. Қайсы командалар? Ол, бұл жерде файтқа көрсем. КН. Жылаулар. Да. Так. Клан болып көрейік, жігіттер. Тайм болайық сеш. Теглеріңіз бірдей болып,
Давай жігіттер, лайк баспаған лайк, коммент жазбаған коммент қолап отырамыз. И подписаться баспаған подписаться басамыз жігіттер. YouTube каналымызды жүйтуіңіз ықтималығы жоғары. Бек Асанбек, Асатбек да? Сені файт көреміз. Себебі алдыңда адам дохуя. Так. Так. Сура. Да, мен де пикмай да, бәрі. Ебать, lovely. Аман Абдығаниев, қалай? Шүкір болады. Қалайсыздар, жігіттер? Саламатсыздар ма? Амансыздар ма? Енді кіріп отқан маршыға. Ой. Так. Excel, эксклюзив, так, insane. Неде кімдер бар? Шүкір ғой, бәрі зор ғой. Айсберг. Қайда оратыр? Давай және игрок бар, ә? Айланба десе, айланбайды. Так, давай. Рахат план. Күйдерге. Братан. Класс ойнайтылардың аккаунты дохуя болады деп, братан. Давай жігіттер игрокларымызды қолдаймыз, ә? Айсберг. Ей. Не қайын? Біздің игрокты өлтірдің ғой сен, әй? Құрмет деген бар ма сенде? Мәрт болсаңлар жігітлер. Басқа жақтың игрокларын, басқа мемлекетте, как басқа турнирлерге қатынасып соларды қолдап қойыңдар. Қолданыстан кетсе. Ой, бота бергәзін аман. Брағат, братан. Рахмет. Так. Және мияқта поименно сондай кадрларды түсе бердім ғой, ә? Қаш процент? Левин ғой. Мен саған сондай зар үйреттім бе? Да, Ержан Ашпен. Да, Ереке сондай ғой. Қашыл процент. Бас жаққа бар ойнап. Көрің ғаны көп. Так. Қазико. Так, жақпайын көдетті бөлі. Және қайта файт. Жерімай алдыңға, рағат. Алладан. Не ватан? Так. Не, что за пинг? Понятно, текстура не готов. Это ауырып тұр. Мына жерде фулл команда кіріп баруда пачинкиге. Да, давай көйін көреміз солардан. Так, инсалла. Голден. Қарапайым паркинг игрокі бар бұл жерде. Ал, мына жақта не? Шухрат, XS игрокі бар, қарапайым паркинг бұл жақта да. Инс. Қызық бола ма жігіттер, көрек? Пачинки. Менше. Күтіп алғалы жақсы ойнау керек. Жаңа келдім жұмыстан дейді. Болады. Жігіттер, сөйтіп ең арзан юз сервис біздерде. Өзбекстан бойынша даже Қазақстан емес, Өзбекстан. Себеп біздерде 920, 990
да сондай USD 115 сондай суммаларға алынуы мүмкін. Болма ғой жігіттер, қашықтар минимум 150-160 ғой. И даже 1320 USD-дан 124 мың сом бақытыңызға қарай, кетті қайсысы түсе. Соны тойлап береміз қолдан келгенше. И 450, 488 сондай USD түсіп отырды. 55 мың, 58 мың сондай суммаларға сіздер ID жазып қалдырасыз, Telegram группамызға өтесіздер. Мен сіздерге ID пароль соны сылқылан жасаймын қазір. Мен ботым жасайды. Бот. И Корея папка үй саласыз ба? Көреміз, жансылық кеңесіз ба? Сіздер сұрауасыздар, ұсыныс етесіздер. Онда әрекет бар. И еще сіздердің аккаунтыңызға кірмей салып берсем жақсы емес пе? Соң әрекетіне. О, VIP full ғой. Артификс, Құдияр, Дакон, Еркін. Да, бұлардан бір түгірік. Ерпі салып бер онда. Да, қабарласың салып беремін. Кедіресің одан. Болды ма? Ау, ақойын. Так, ерпі салып бер. Майор. Так, жігіттер, мен де сәлі игрок сәлі немен адамын қолына келгенді сүйатпан жігіттер. Instagram қолайсыздар деген сәлі сен отпан жігіттер. Сәрім майор. Так, алам бұйырды. Оа, неді? Кейбір армия игрокі Анвар не істейді? Қарапайым парекен. Да, не істей өтсін Анвар. Шуғат. Бір өзі. Чуть-чуть бөлек, е? Барел қожалық ма не дейді? Оа, едіге. Бұл жақта едіге. Так, қырылып атыр біздер. Кадр алып бере алмайпыз. Майор. Тұрғызолға әрекет. Да, бір команда жолды, бірақ және бір команда фул келді. Айсберг, Фокус, Лавли. Да, саған жалғын тұрбадан. Мен анықтарды айтамын. Инста қандай? Инста қандай? Инста ба? Инстаграмды. Ой, айтпақ қойыңыз. Білесің ғой, братан. Аты помнем жазасың ғой. Енгес жасик, соларды көрсет. Да, сіздер. Как жолыпсыз ойналар, ей. Ямана подарка. Бірақ жігіттер, тек бірдей қалсаңыздар ойын зор бар еді. На команда деп айтамын. Бұлар кімсіздер, мынандай тек жазып тұрсаңыздар. Бірдей клан игрокі болып ойнаңыздар. Ол бір тетке ғой, бә? Так. Кімдер бар? Кімдер бар? Сен енгәс жасик дедің, ә? Ютубқа қат. Тұтым. Үттар. Так, сенген игроклар қаяр жалып кеткен. Инскак. Там Харикенг минус. Чо за Эна. Патрот Гейминг. Миллион. Так, бұлар бәрі минус. Енді таза. Тема Пантерслер. Тірі. GTM тірі. Так, жаңа көрдік патченкейді 25-ші команданың ойын. Қаяр. Тру. Как бұлар тірі. Стар деген команда бар екен, ә? Эдвард, Токсик, Рейд, VIP және фол. Тема Пантерс және игроклар эксклюзив бар. Энкас Жасик. Мұндай игрок жоқ бізде. Тағы бола ма? Бірінші ойын ғой елі. Енді так болады. Так. Қияр. Давай жігіттер, трансбізге айтамыз, әмен шақырамыз. Біздер осы жақтамыз. Опт алмасапыз, опт аватпыз өнер үшін. Так, бұл жерде бәрі күшлі игроклар. Отвечаю, кеп болмаса слабый бот деп атқан болсаңыздар, келің жағдайыңыз көріңдер. Кэр лидер. Так.
Жыршылан. Так. Өліп қалған ғой ондай. Да, өліп қалған шығар. Мақсат емес. Тірі қалу мақсат емес. Гитлер. Еще жігіттер. Өліп қалсаңлар өзіңізді көтере алмай жігіттер. Захарыңызды группаға барып шашпаң, сасытпаң, берекет тапқырлар. Прямо кик боласыздар бұғаны. Мен ешкімге қарап отырмаймын. Адам айырмаймын жігіттер. Әмме мен үшін бірдей. Сіздердің телефон аржында отырып сас отқаныңызды естуін қаламаймын мен сіздердің жігіттер. Мен түсініңдер деген үміттемін. Группаға лишний зат жазбаң соң үшін. Маған еще группадан шығар анау мынау. Көтеріліп кеттім бұндай. Да, ауа көтеріліп кеттім. Егер соны кіріп керек болып тұрған болса. Сіздердің сарысқа көңіз естіп отырмайды ғой енді группадағылар. Бүйтті. Кола кетсе енді сіздер кола кетесіздер. Дұрыс па? Бір кола өттік. Біздерде сондай әдет бар жігіттер. Кола кетті ма, значит, құрмет етіп отырыпты. Солай қабыл етсеңіздер зор болады. Сіздерден барып құрмет етің. Солай жүректі. Давай лайк. Бомба қылсақ. Патрот гейминг қоям. Так, бұл жерде қайсы командар бар. Қайсы команда ойын көреміз. Да, өліп қалсаң, ол өзіңнің айбаң. Сен чек қазір жыларыңызды басқана алмаң. Әрмеңіз бір қарлыпақтың алдыңыз. Да, сондай түсінбейді ғой. Эмоцияңыз маған бірден жетер. Кайф етіп ойыныңызды ойнақ болды. Біреудің мазасын алмаң. Так. X34, GTM, да? Fox, Nok. Не валя бүгін мен қарапайым қарекең игрокларын бір кейін минус болғаларын көрумен басылмай отыр ғой. Да, менің командам дегенмен адам айырмаймыз ғой. Так. GTM. Да, минус. Альфа не істеватсың. Және так, жержылан. Да, пачинкейді жақсы ойнайтын еді. Сезаммен бірге екен. Әдемі Пантерс 5 килл қазірде. Так, киімді өлтірген екен. Адаспасам трендтеді, я. Как? Лавли да 5 килл. Қандай қарсылық көрсетті. Так, позиция желеуде. Жақсы орын елу керек. Бұл команда 8 килл. 60к деген не зат ол? Коля про. Қинала бермей стрим бастай қойсақ. Коля. Har күнге бір затла жазып кетесің. Сен қолайман, сен активсен, білемін, Коля. На Коля про PUBG деген, YouTube каналы бар, жігіттер. Давай. Enkas часып кетің, қандай еді? Қайда өліп қалдың? Оңай. Уа, вип. Так, мияқта файттың көкесі. X34 как GTA. Да, зиян жоқ кейін ойында. Сен лайк басып өткенсің жасик. Точно айтамын. Коммент жазбай кетіп едің. Да, сені көрмедім. Коммент жазып кеткенде 5 киломен шығаттың бар ғой, жасик. Отвечаю, сенде ойын бар ғой. Мен сені үмітлеп отырып, оны гарантиялап алатын. Үмітлесем болды. Қандай 5 кило болып тұрсам. Так, Wolf. Жайға суды қара. Бір өзі қапты, да?
Так, Lovely'nin bir özü. Lovely. Oyunun salama. Da oyunun salada. Biraz игрок қой. Қазір басып 2 келмей өліп кеттім дейді. Сол үшін қазір емес ертерек басып қою керек. Қазір басып қой енді әңгімесін жазып тип отсаң ендігі ойын 5 келмей жасау. Так, өзі постоянно жігіттер вечно. Так басып қолдап отқаным как үміт берсін, килл сесін деп үшін қолдап отырамын ғой так. И басып отсаңыздар жігіттер. Күшлі қауіп тудырып жатыр сіздерді мынандай. Как лут етіп, кайф етіп, тұрып ашасыздар. Әмізет бағырып қолаңызды. Кайф етіп мынандай to fight не қылып тұрған кезде Виктор киімін киген біреу келіп өлтіріп кетсе, и одан кейін кайф болады жігіттер. Я болмаса келіп тұрып мамаңыз ай балам деп жұмсап жіберсе, одан кейін әне саған кайфтың көкесі жігіттер. Онша лут іздеп бір қыл уақыт кетеді. Так, давай мамасынан қорқатылар лайкты үйіп тастаймыз. Жігіттер. Так, мен де көрсем бекен ойын салып, Ержан. Ойын сал. 2023-тен бастап уже аз ғана уақыт қалды. Көреміз, YouTube сондай уәделері бар. Шортс видеода қысқа видеолар бар ғой, TikTok-қа ысырап көріп жібереді. И сондайда просмотр көп болады. Ондайда пұл төлеудің бар. Еще ояқтан просмотр жинауға мақсат, жігіттер. Сағат жинайсыздар, 4 сағат жинау керек. И еще жігіттер, YouTube канал ашқан уақытта алдыңғы как өзінің 4 сағат и еще 1000 подписчик жинау керек қой. Сондай шарттары бар. Егер сіздің YouTube каналыңыз старый болса, өшіп істебеген пайдасы жоқ. Өзінің шарттары бар. 6 ай ма? Сондай 4 ай меді. 4 ай шығар деймін адаспасам. Уже 4 айдың ішінде сіздер 4 сағат и 1000 подписчик жинап болған болуларыңыз керек. Шортс видео көп подписчик жинауға жақсы береді. Егер 4 ай ямса, как 6 ай бір жылда өтіп кеткен болса, жаңа YouTube аккаунтыңыз, каналыңыз. Болды, өшіп тастай беріңдер, керек жоқ. Себебі ол өлі аккаунт еще как монетизация анау мынау, как пайдасы жоқ ол зат. Реке шығыңыздан қиын болады. Таза аккаунт ашып, тазадан бастаған жақсы соңында. Таза бренд, таза локатив, бәрін сөйтіп ашсаңыздар. Зор болады. Болмаса не қой, рекке шығып қойса жігіттер. Жаңағы не затлары? О, инсайн, эксклюзив. Кіріп баруда, фул командаға да. Я өзінің командасы кім ғой? Молодец. Қайдан білейін, кіріп кете беретін еді ғой инсайн кейтін. Team of Hunters'e Тимана Чилия, 69. Как граната келді, қаш, мен көріп қойдым. Сен де көріпсің ғой. Ереке, салып қашың жақсы. Шортс видео деген жаққа салып барасың. Канал қайтып ашу, анау мұны, как ауа. Көптен заттар бар. Секреттер бар. Үйрет десеңдер үйретем. Да, болды, жігіттер. И маған дүші жаза беріңдер. Кімге қайтарып ответ жазбадым, көрсеңіздер болады. Әммеге ответ қайтарамын. И жазсаңыздар. Кімге затларыңыздар. Білген затларымды үйретемін қолдан келгенше. Қашан ответ жазбаған болуы мүмкін. Көріппені састық. Көріп мазасы сағылы болсаңыздар. Немесе сіздерді кикл жөрген болсам, сіздерге бақпай тұрым шарт емес менің. Құрма. Шыға жібер, жүр. Как ответ, как... Жазсаңыз, даже оқымаймын. Онда игроктар вообще маған қызған емес. Так, және кіріп баруда, да, Фурхан? Так, давай. Арқан жектер, мен де сәрі аламын. Как жаза беріңдер, қолдан, как ридба, телеграмда. Күшікше, ридба дегенде. И емес, бірді қойсыр. Әңкесің жа, брат, ассаламалейкум, прақ болып атыр ма? Шүкір, болады. Не болып атырыпты, құдайға шүкір жігіттер. Так, зор. Фурқан.
жігіттер, енді көріп жатқан баршаға саламат жігіттер. Давай қолайық рухларымызды. Жүкінен қабаласам, интернет тұрса олайын. Болды. Аха. Вот, баса берің, екінші ойынға кірем, қабаққа кірейін, ұрпаққа сыйла. Ұрпаққа сыйла жігіттер. Давай қолап отырайық. Және кімдер бар. Мектарды так, Иисус сол жақсы кіріп баратыр зонаға. Мындай. Инже, бұл команда. Файт көрініп жатыр. Бірақ болып атыр ма, братан? Да, болып атыр жігіттер. Бәжор. Как нерде Қарақалпақтан жақсы ойын, Go, Hurricane Family. Go, көреміз. Lil Pump. Кар, маман YouTube, ассаламалейкум, брат. Шүкір болады. Қалайсың, маман? Амансың ба? Және бір контакт мекеніміз келді жігіттер. Міне, маман YouTube подписчик жасамыз жігіттер. Қолап кетеміз. Жігіттер, енді келіп отқан баршаға саламатым жігіттер, қолап отырайық. Давай лайк басамыз, коммент жазамыз жігіттер. И коммент баспай. Подписаться баспай отқанымыз алдар жігіттер. Уже болды. Қыздан сасап береді жігіттер. Қорқа берсеңіздер болады. Телефон алмай күйдіреді ғой жаңағы жігіттер. Пабликқа түскеніңізде жігіттер, интернетін сатып қалса, парашютіңіз ашылып кетсе, дровектен бастап томасаңыздар жігіттер. И болды. Сөйді қаламаған екен мен ғой деп отыстаңыздар болады. Біздерден көре берсеңіздер болады жігіттер. Онда причиналар біздерге оңламай кеткеніңізден. Аллаға шүкір жақсы, брат, қалайсыз өзіңіз? Шүкір болады. Қалайсың, маман? Көрінбейсің ғой? Да, кавале. Сенің қолыңда екен, да? Сен актив сен бірақ арасында күтте актив болсаң зор болар еді. Мен саған ма деп беріп жіберемін ғой, мына бала күнде актив қалай болған бермесем десем. Кеше МВП алған ұтпаған не көрдіңіз. Естардан МВП ұтып алды, бірақ сіздердің ID маған тастап қойыңдар жігіттер, мен сіздерді таба алмаппын. Бір жазған дедіңіз, сөйтіп алдым ғой маған уже. Телеграмға шығып бір кірсем уже 40-50 адам жазып тұрған болды. Не істеп не болғанын түсінбей қаласың. Ұмытып кеткен болсам менен өзір бір болсын. Брат, порезем модер. Актив болсаң беремін. Чуть-чуть жетіспей жатыр саған, чуть-чуть. Азған актив бол және инже.
Так, жігіттер, ең арзан 100 сервис біздерде Өзбекстан бойынша жігіттер. Давай. Көреміз, я. Тексеріп көреміз. Бас жақта 55 мың болса біздерде 55 мың, 56 мың, как даже 60 мың сондай өткен болса біздерде елі қымбатқан жоқ, 51 мың сом ярпа. Ярпа мағалар аламыз, еще скидкаға келіп жатыр, Elite плюс, даже 150, 160 как минимум сондай болған болса, даже 200 мың бір жақларда ялмай қойып жатыр. Біздерде 114 мың, 118 мың, 119 мың, 119 мың деген суммаға даже 990 сом шығады. Қамаласып, күнде тексеріп тұрсаңыздар жігіттер. Так, МКК. Және кім бар? Эксклюзив фул, да? Вип командасам фул. Да, кеше көрдік. Эксклюзив, вип, энкас. Эксклюзив, вип алды көл. Так, одан кейін. И Нокус киберспорт, да? Сол кезде Нокус киберспорт. Жоқ жерден топ алып кетіп еді. Арман деген игрокымыз арқасында. Да, мен игрокты ләжбарынша естіп қалыппын. Бірақ айналып кеттік қой. Да, сол сен кола көргеннен ғой. Школада кола көрдің ғой сен, ебеге қой. Содан кейін ойын ашылмаған ғой. Так, брат, қайсы клан зор, звер, деп ойлайсың. Әркімдікі өзіне, айкорнер көзіне, де. Так, әме қалам мен үшін бір дегейтер. Сезанны көрсеттің. Сеза. Да, өтіп көрсетейін. Сауып қарлайын, я? Не, ол да әрекет етіп атырыпты. Әме бірін жеп атыпты жан жақтан. Райт Усманов. Да, бұл да. Бірақ, вип командасына қарсы барын беріп атыпты. Так, такой жақсы ойнады. Да, бұл жерде инсейн бақылды. Так. Вип. Excel МКК. Excel МКК. Теменің ардында тұрып. Так, фикс. Закон. 3 команда. Бұл жерде эксклюзив фол. Яма Фантерс, Вип. Оларда подарок емес жігіттер. Давай көреміз ойын. Так. Конок, инсейн таретіне не? Так, Арту деген группта кіріп қаптегі эксклюзивтен. Көрдіңіз па, запрос жасап қойыпты, енді атсамыз. Прак болып атыр ма? Да, прак болып атыр, Бахадыр Жұмабаев, да, зор. Неше карта болады, ена спидей. Ивенот Илон, да? Так, аккаунты вообще екен ғой, я. Вище ма, вообще ма? Какой-то зор. Так, инсейн, да? Онда почти. Все, үстіні көрек жіктер. Ақтан бекер қылмай, айда қайтып атып көрек, бәрін білдіріп. Айде қақтан жүрет бұра. Үстіні ортанларын көрек, бірінші ете көрек. Так, 3 команда еле. Тек, закон. Оларда IQ бар. И инсейн. Оларда YouTube Сеза бір өзі қалды, да? Оны келемей. Сеза, Сеза, Фантер. Көреміз қане. Өз дұрыс жасау. Атак берден бір жауын алып шықсай. Жігіттер, өз сервисімізден пайдаланып. Өз қостан сызап жігіттер. Контактынан стримерлерді бомба болып шықсын, бәрін бұлаймыз, бұл өте эксклюзив. Бұл жерде 3, 2 киялка қалды, 9 кило, эксклюзив. Меншек мой, МВП. Айдита Сасер, инсейн. Өзің білесен,
Так, Тиаза 6 kill. Yani 3 kill taksolarda da TJM falan grupumuz bunda. TJM Fantasy жақсы ойнады. Тиаза. Айтыр сүйреп жатыр командасын. VIP командасына жетіп келіп жатыр. Өзіне келді, молодец. Чайпион команда жоқ, команда 0. Құр жүрсең аты фикседі. Да, міне жетіп келді. Енді восстановление. Қандай 4 ойнап сөйтіп ойнап берсең молодец. Жақсы ойнап тұр ғой так. Командалық ойын болды. Кел аз болса ем. Команданың орны басқаша жігіттер. Кейінгі арта Мирамар жігіттер ашып қайрап отырсаңыздар болады. Райт Усманов, Вип, бұл да Вип командасы. Алды командалықтар Эдвин, Рузо, Ena. Атын елі өттің бе? Ой. Так, жеттер. Зор. И одан кейін YouTube Тиана. Ең көп кез болған игрок сол ойынымыздың, бірінші ойынымыздың бүгінгі. Да, молодец. Шunu аты шығып тұрсам болады. Ең жақсы игрок. Excel Макака. Да, бұлар жігерді айтып. Здоровье, как у вас сейчас. Здоровье. Так, Excel Макака ең жақсы игрок. Так, Insane, ең ақыр қанды өсесі. Последний крок. Озон? Ойш. Ойш ба? Да. Атом массасы 3-ке дейін бе? Я. 2 көйту 6 болсын, енді оны 3 көйту 16. Бас сонда болады. Емері ғой ол? Атом массасы? Атом массасы болса онда 3 болмай ма? Яқ. Индекстен қосамын соң? Сол 16. Айту. Қандай еді жігіттер? Кім біледі кім еді? Мен ұмытып қаппын. Балалар бір адам бүгін сестер қосылып тұрың. Да, жігіттер сөйтіп айтып, бір-біріңізге қосылып тұрыңдар. Давай жігіттер, дайынбыз ба екінші ойынға? Давай, оған дейін лайк баспаған, лайк, коммент жазып қолдап кетейік. И жігіттер, ұлыма ойын шашылмайды ал. Егер сөйтіп отпасаңыздар, қоламай отсаңыздар. И қолдамағандар жігіттер, и мамасы жұмсай береді, сондай уақытта. И осындай уақытта емес, как ойынға кіресіздер, ұлттайсыздар, и сондай уақытларда. Одан кайт береді ғой, ә? Давай мамасынан қорғатылар. Жігіттер, айтпсақ, лайкларды бомба қып сәк жігіттер. Кеттік, екінші карта, ә? Көп күттірмейміз. Да. Yaxşı. Жігіттер. Не ғой? Тем қарайын мужиктерім как зор екен. Не ғой деп айтатын кәсілері қалып қойды. Ашып жүреді. Айтпақшы. Алло?
Жігіттер, так, қыпшақ қаяқта, қыпшақпен не жұмысым бар менің, код бұрап жейм. Қыпшақ керек болса, қыпшақтың бак, өзінің затына барып көріп, жақта ойна берек етіп қыр. Қыпшақпен танымаймын, жұмысым жоқ ма? Кім о, қыпшақ, танитар бар ма? Так, жігіттер, бәрі зор. Давай кіреміз, айди пароль. Кім көріп қойды бірінші? Шаққалар, давай. Кім шаққан екен көрген ғаны? 229, 95 53-те. Да, бітті бірақ. Екінші ойын енді. И оған дейін жігіттер, давай лайк баспа лайк, и коммент жазбан коммент, и юз сервисіміз де бар, как вот давай қолап отырайық. Ауа, аза атын өзгертші бә. Аза атын өзгертші, аза. Да, молодец. Қалай аза? Газ шақырам, қойып тұр. Біздің братан ғой. Сен братаның білетсің. Кейдергі. Біреулердің туысқан брата. Әжелігілердің. Родной. Іздеп қояды, менен сұрайды. Атак мен ғой шаққан дейді. Ой, айырдың. У нас қолыңда 3 телефон бар ғой. Жәмшет? Өй, өлімшік. Қалай? Зор ғой? Так. Давай, жігіттер, тездетеміз, иә? И мен уақытты аз қойып па. Сол боласылар. Не зат деу? Практик қолы как тілім. Давай, жігіттер. Как жігітесі? YouTube каналға бірінші садым, ә? Давай кірем, жігіттер. Так. И 40-шы лайк, жігіттер. Қызлардың өздері іздеп келіп, өздері не аты ғой? Апашып кетеді ғой, жігіттер. Давай. Жағама сондай. Қолап отырамыз, ә? И лайк баспайтылар, жігіттер. Подписаться баспай, как ұмытып кеткелер, жігіттер. Есетіп қояйын. Мені қыздарыңыз телефон алмай күйдіреді, жігіттер. Сондай неміз бар біздерде, әдет. Серьезно, баспай көрін ғана. Қыздарыңыз телефон алмайды ғой, так. Шақ мой брат, сау боласыздар. Мирамар ма мынау? Да, Мирамар, жігіттер. Қазір шақырам азы. Адусы, бола бер. Так. Не, уақыт аз, жігіттер. Уақыт аз қойыппан. Кірген. Кірмеген қалды ал, жігіттер. Адам деген көп. Тарзан, пирать. Қыпшақ села. Қыпшақ бетке барып айтяш ма? Тарзан. Соны. Азақ қойсаң, аза. Брат, бір ойнап көрек. Берлин иті. Мен әудені отырпан, қарапайым қарекен, как Хэррид ба? Мен зол, Берлин. Үзір оқымай кетіппен. Груд, PUBG, бір телефон өсіп қарап, өскөр, как тезігім солай ма? Молодец. Так, Берлин, әудені отырпан. Сол жегі бап друзья сап. Стримнен кейін өмсе, как күндіз, ойнем сарқайын. Лайф, бірінші карта мен болдым МВП. Да, молодец, макака. МВП. Салат. И еще, жігіттер, Өзбекстан бойынша номер 1. Юз сервис біздерде, жігіттер. РП как келу бұрмыңсам, біздерде қымбатқан жағы вообще. Сразу түседі, о, сразу. Еще скидкаларымыздан бар. 900, как 900 деген юсилар.
120 мыңнан қымбатпайды. И 115, 119, 112, 111 әртүрлі ценаларда. Скидка қандай түссе, күнделікті скидкаларымыз бар. Әр күн түнгі 12-ден бастап жаңаланады жігіттер. Күнде айтып қойсаңыздар ерте. Мен сіздерге сразу айтамын. И сол күнге тиесілі, именно сол сізге тиесілі болады сол скидка. Сізге отдельный. Ең арзан несі, как 260, как сондайларға 260 мың тұзам, 270 мың тұзам, как сондайларға 2700, 2500 есе скидкаларымыздан тур кеп қалады. Вообще бомба ғой жігіттер. 12 мың есе олар, как 980 мың, как сондай ұқсайды. Жақсы ма? 16 мың. Давай жігіттер қап қоямыз қазір. Кірмесеңіздер. Тарзан, Маугли. Кім о Тарзан? Еще ұмыт кетпін ғой азы. Как жігіттер, мен друзьямды бардың бәрін шақырам. Так, жігіттер, актив болмай, как не отсаңыздар, мен друзьядан шығаман, и превью, как бәр жатын алып сыйман жігіттер. Командаңызды, командаға есап, как командаңыз проектларды ойнамай жүрсе, кейінгі превьюлар қосылмайды. И тазадан превью қосылады. Таза команда келген болса, актив болып жүрген болса, өзім бар топ алып, аватаркыңызды өзім қойып жіберемін. Даже сіздерден сұрамай. Актив болып жүрсеңіздер. Так, көзге көрінесіздер. Бір-біріңіз танисыздар. Аза қайдасың? Аза, тем қаракең. Да, кіріп көпсің ғой? Итпен зеваттың ғой сені. Жігіттер, 100 болса сразу басыланы жібереді алар. 69 игрок қазірде. Evil Not Elon, қарапайым қаракең. Эксклюзив, миллион. Так, миллион, тек ажел деген сен игрок барсаң, миллион как аватарка салынады жақын арада. И командаң кірмесе. Себеп біздің актив игроклар керек. Өзімізге жетеклі, барымен шаруа, бағымен бақ, шарбақ. Так. И жігіттер, мен жібереміз деп, как жігіттер қолап жоларымызды PUBG ойнап жүрген таныстарымыз болса шақырамыз, опыт аламыз, күшейеміз. Турнир за атым өзгерте ғой деймін, қолайсыз екен. Турнир қашан нәрді көреміз. Міне 100 игрок толтыра алмайпыз ғой. Қақтан турнир қыласың бұндай жағдайда? Даже менде призлерді как көбейтемен деген ойлар бар еді. Актив болмай атпыз, көбеймей атырмыз. Я. Так, GTA, Киберармия, YouTube Цеза, как прям в контексте. Evil Not Elon, Виз, GTA, Ныкус Киберспорт. Да, аватарка бірдей қылсаңыздар жігіттер. Давай аватарканы бірдей қыламыз. Мен аватарканы кімнен көріп тұрпан? QR Family деген команда бар. Бірақ тегі жоқ. Evil Not Elon. Да, бұлар таза команда. Так, таза дегенде чисто жақсы тынық ойнайды. Командасы таза. Аватаркасы бар. Әмесі зор. Тәртіп бар деген мұз жігіттер. Evil Not Elon. Просто так Коба деген көзім краш, солар сен көзім іліп кетті бұйырды, бүлдірдің мақтап атқан жерімді. Көз Киберспорт, қайар, тәм қарекең, да, мұнда. Аватаркасы бар, қарекең фамилия бар мұяқта. Тек там қойсаңыздар зор болады, ja? Жігіттер, Көз Киберспорт, қақта аватарка. Бебоша, Evil Not Elon так мұяқта. Тәм Hunters, Санчо, эксклюзив, аватарка жоқ па? Мүнсәйін, капитан саң біледі. Аватаркынан қой. Энкәс, да. Сұлу болып жүрмесір ма? Бір қарап тұрып, я, мұны Қарлыбақтың игрокі ғой, Қарлыбақстанның командасы ғой деп танып олатындай. Алихан ұра, Ридба, сен ба? Да, братан, Алиханға қалай?
бәрі зорға. Абдуо, бро. Аза, жудым. Шар Толико, ассалаумалейкум братан. Толико, қалайсың? Аман ба? Шүкір жігіттер. Енді кіріп отқан баршаға ассалаумалейкум. Так, пышақ қаяққа жоқ болып кетті. Әлихан аға, мен білмеймін аға оны. Хабарым жоқ. Вообще жұмысым жоқ адаммен. Так, жігіттер, тез боламыз. Болады Әлихан аға, молодец. Не поля, Hugo 21-ның қыдыса дейді. Қайдан білейін оның қыдысы мен ішім бар. Братан, болды. Не ватсам, ойнап ватсам ба, Әлихан аға? Киллерда бар екен ғой да, миллионның. Ярка, ТКР маман, 91, 9 игрок, давай жігіттер. Давай, жігіттер. Қыздан салсақ беді, телефон алма күйдірет жігіттер, лайк баспасақ. Тез басып, көмірлет пісайым жігіттер. Подписчица баспаймыз дес, баспауды ұмытпайым жігіттер. Отлично, аға, сөйлеп кетті дейді ғой. Оны дейді. Да, онымен жұмысым жоқ, ардынан жамаламаймын анам, как Әлихан аға. Бақтияр ағаның орнына стрим алып барасыз ба? Мен онымен жұмысым жоқ. Мен өзімнің орным, яқта Редба, как Extraction Game, Қарпақстанның кейбір игрок, как бәрін қолаймын, теңге алып барамын, ешкімді айырмаймын, мен басқалар құсап. Шер Толико. Пайым, ана сен ойлап атқан адам құсап. Шақсы өмірімен жұмысым жоқ біреудің жігіттер. Ойынын көрсетіп беремен құдағылыз, как айырып басқа шағылып, как жақында компьютердің басқа бөліктерінен олдырықтан күшейтіп жігіттер. Одан кейін монтаж дегенді көреміз ғой. Бомба қыламын ғой бәрін жігіттер. Айди таста, бля. Айди. Ютубқа тастап едім ғой. Как, мұнда 22-18 ба? Уже уақыт болды, Әлихан аға. Басылымды керек қой. 94 игрок. Стрим Гамет, Исламбек Хафизов, рахмет. Давай жігіттер, кіреміз. Кім оған ГГ? Сұлтанбек Өтчеха, молодец. Мен ешкім орнына стрим алып бартын жоқпан. Ешкім маған претензия қыла алмайды. И өзім ешкімге бойсыным шартым емес. Бойсынбаймын. Қызығам емес ма ешкім. Істер қызықсылар жігіттер тек. Істерді қолап, күтер болсам, көтерілген жермен шем көтерсем. Эксклюзив кланы осы жерде ма? Да, осы жерде барлық клан бар. Қарпақстанға көзі көрінген клан. Значит, бізде көрмедік па? Значит, ол клан жоқ. Вообще так жоқ. Ондай клан жоқ деген сөз. Егер все-таки жоқ болса. Так. Жеттік, кеттік ал. 96 игрок. Бізге толам чат емес уақыт. Қызық. Бірші көмет. 18 болды. Атыңыз кім? Атым Редба. Давай кеттік. Удачи әмеге. Жақсы ойын көрсету баршаңызға несіп етсін жігіттер. 94. Давай. Жетет бізге. 93 как. Удачи ал. Баршыға алдағы ойындарда үміт. Басылап өтіп қой жігіттер. Баршыға үміт. Так. Да, жігітлер, арқайын сақ бола беріңдер. И PUBG-дің серді практик ойнап отқан болсаңыздар. Бақылап жүріппен. Кім читер, кім мынандай. Арқайын бола беріңдер. Кім қайты ойнайды, кім өзім турнир как шамаласын. Өзім
пах етіп айтаман, егер өзіңіз читер игроклар жинастырып тастамасаңыздар. Уже мен білемен қайтып білініп қалады. Қайерде қайтып істейді читер. Чит салсаңыздар. Аңсап болмаған. Так, қарылпақ сила братан. Да, қарылпақ сила життер. Задешке бар ма? 30 секунд. Да, задешке бар. Одан көбірек. Стрим гамет. Рахмет, чар толико. 18 болды ғой, 18. Да, уақытта. Болды ма, дұрыс. Давай. Қолдап отырамыз. Так. Кім бар? Кім жоқ? Жоқлаймыз де. Жоқлармен жоқ. Бұған деп айтсын. Так, жездер алып барайық. Көп сөз қойып. Так. Как Фрозен, как Клара. Кімдер бар? Так. Не өкетті. Инсайн. Осы жақты, Так. Что за? Вообще өкет мәне. Давай, жігіттер, 50-ші лайк. По душе. Қапылғанда 7 кел Роналдоның нөмірі ма? 7 кел, жігіттер. Минимум. Істеп шығады кейін ойларымызды. Да, қарылпақ сила деп жазып отырамын сіздер. Давай, го. Тем қарекеңді. Зор, тем қарекеңді. Актив. Давай. Кімнің бәрі қарылпақ герой жігіттер. Бомба ғой. Да, қарылпақ сила жігіттер. Мексикап. Так, қиналып отырыпты. Окес. Не істейді? Не әңгіме. Так, не. Құрметің сол ма, Окес? Сен мақтап жүрсем. Саған Гонзо жақсы ответ береді деп ойлайман. Я? Құдай, басша қылып кеттің. Так. Қияр жеткер. Атыңыз Ридба. Рива емес, Ридба. R1DBA. И ғой негізі. Просто телеграмда сөйтіп болсаңыздар болады. Жазсаңыздар болады, сұрағыларыңызды жіберсеңіздер болады жігіттер. Бұл дегенше түсіндіремін. Стрим бастаймын десеңіздер қолайман. И стрим бастаймын десеңіздер жігіттер қолайман дегенде. И келіп алып, давай қола деген болмайды ол. И проектта актив болыңдар жігіттер. И одан кейін қолайман. Қақтан қолайман актив болмасаңыздар. Көзге кітте харекет етіп бесеңіздер. Харекетіңізді көрмесем. Қалай стрим бастау керек? Это өзім. Стрим қолатып, давай қолайым шеттерде өзім айтып біремін. Қолайды жігіттер. Кімді қолау керек, қаяда қайтып қолау керек, бәрін біледі игрокларымыз. Да, оларда адам бар, оларда ми. Ридба. В емес енді Б, да? Толико, молодец. Рахмет. Так. Және кім бар? Тентак дей ма? Айырдың сен. Тәмі фантастик. Да, игроклар көп екен. Күннен көбейіп атыпты. Жігіттер. Аныңыз игроклар көбейсіз десеңіздер ғана группаға көбейіп таздай адамдар қосып атып. Таныстан шақырып атып. Сәрі таныстан шақырып. Жігіттер. Набор тастап тұрсаңыздар бар. Кейін мейшін шақырып. Қоя жоқ бар. Сіздер үшін дедім ғой группа. Әмме зат можно, коллеген затын састауға. Бірақ 18 плюс зат тастамаңлар жігіттер. И 18 плюс қандай. 18 плюс дегенде 18 плюс болса 18 өткелерге рұқсат деген емес. Кик боласа. Сондай жазғаларды өзінше планета соғылатыларды жігіттер ақылы болатыларды. Керек емес маған ондай. Мен соларды кейгет қазет емін. Так, Шар Толико, группа, канал осы жерде. И ең арзан юз сервис біздерде Өзбекстан бойынша. Отвечаю. Қалеген юз сервисін салыстырыңлар. И юз мияқтан алындай оға десеңіздер, мен одан да арзан қылып беремін.
эксклюзив макака. MC-Go, Team of Hunters, так, және кім бар. Сәза. Қоршетті көрсет, Рамазан. Что там? Қоршетті фанатсам ба? Мен білген қоршет ба? Эксклюзив. Жетіктен, да, азамет? Молодец. Так, заказар. Өліп кетпеген болса де. Өліп кеткен о. Қарайымызды көріп бараман. Бүгіннен бастап. Да, молодец. Рахмет. Қолдауыңыз үшін саған. Сәлемін Толика. И жігітлер кеп қосаңыздар. И местерге модер беремін. Так, андай күрештің суреті бар. Ана белгісі бар ютубта. Модер деген. Бақылап барады ютуб каналымызда. Біздерге жәрдем сыпатында. Ава фанатыма. Да, Рамазан, молодец. Өлді ғой дейді, да. Абdi брат, друзья, аласам ғой. Да, аламан ғой. Кімді алмадым. Тастамағансың да, значит. И толып қалса жігіттер менің друзьям. И одан кейін популярсыға алуға мәжбүр оламын. Себебі кетте болса ем зат керек қой. Себебі зат керектен пайдам үшін емес. Кетте болса ем орын үшін әрекет. Звезда емес пен енді жігіттер. Просто так. Уже менде 300 контакт болса, соның бәрі қарылпақ игрок. Күнде 20-дан кеп атты. Қайыққа салама оны. PUBG-де қыр рейд бар жігіттер. 54, 27, 29, 21, 65 ID. Так, миллион командасы. Killer. Қалай ойнайды? Жерді қарапайым бар екен. Fox. Қыр, да? Нок болып атыр. Білмеймін бүгін. Қырдың өлетін күні ма? Өркейтек минустарды көретін ғой. Так. Давай екінші ойын. Давай қай жерге не барамыз? Қайыншаға. Подышқа боламыз жігіттер. Эксклюзив кеп қалды ғой. Нюкета, Hugo, Каптайн, Макака. Да. PUBG-де де атыңыз қандай? Мен де қарапайым паркен жоқ ма? Негізі капитан, как лидермен. Қияр Ридба. Наулдені отырпан. Әзірді практы. Енді ойында да наулдені отырман. Әрдайым. Крэп. Hugo, да? Молодец. Запрос друзья сапасан забрать и толп пассажир. Популярно что он мажор ломан. Каптайн. Карпаруда. One Ninja. Кэр Голд. Шартлашы болып кетіпсің дейді. Да, Рамазан. Қалай оған білмей қалма. Қашан басатын стримді. Кешегі де бір 2-3 күн ба, 4 күн ба өшіп қалды. Как өшіп қалғанда өзім жұмыстарымен қашақ кетіп қалдым. Үйде емес едім. Содан үзіліп қалды. И одан бұрын бір апта алдым. Почти 12 күн ба, 11 күн ба болып қалды. И соның арасында 400 бір зат подписчик жинап алдық. И бүгін давай 500-ге жетсеміз жігіттер. 500-ге қанша алайымыз қазір. Көріп аламыз. Да, лайк басып қолдап отырайсыздар. Эксклюзив. Каптайн. Hugo, Макака. Да, қарапайым игроктары бәрі. Руслан, старый Эдвин, Леди, Сяза, Старкодза, как бұл жақта файтар уатырыпты, старый командасынан таза команда болсам, өзінің күшін көрсетіп отырыпты. Энкияс, бұл жерде кім бар? Минус па не? Яқ. Командасында грунт бар екен ғой, да? Атлары басқаша бар. Бірде команда тұспан екен, молодец. Едіге, Team of Hunters, как Frozen, Маман. Так, файт болу себебі картада жақын бұдай болған мен ұзақ жайласқан. Мирамар картасы үлкен, да?
Жігіттер, Мирамарда бірақ ұзынға ұқсайды ғой карта, үлкенге. Бірақ өлшемі 2 километр ме да? 4-4 пе да? Менімше 2. И сол Мирамар картасымен тең. Эрангел картасы размерлері бірдей. Уақытлардан бірдей уақыт алсады. И просто Мирамарда жол тегіс емес, сол үшін ұзақ болып көрінеді. Басып кете бересің ғой, баги, уазик. Короче, Муратбоев, Камалыдын, КР сыйла. Да, тем Харекин сыйла жеттер. Так, командал қойып көреміз. Тем Харекинден hem көрейік. Бар. Бүгін бөлікке ойын шықпады елі. Енді бастайтын жер. Қолаулар бар. Қолап тұрған уақытта неге ойнамас болар екен. Әна. Блады. 4х. Давай. Көрді ешім жоқ. Так, давай. Бұл жақта және команды ма? Өзіңе түс планеті ба? Әна блады. Как? Так. Вот, ура! Сен шашып қалдың. Happy birthday to you. Как? Так, Team of Hunters мен VIP командасы. Қайта бар. Қайта тоқтас кеватыпты. Так, бұл жерде файт болатыр ғой. Так, тоқтады. Ізіс болды. Сол уақыттан пайдаланып қалып. Так, VIP минус кенді. Team Харкинг бар. Evil Not ялан. Эксклюзив. Бұл жақта РК. Құралбай. Как мияқтайын Нукус киберспортқа қарсы. Не істей алады? Салам алейкум, брат. КРді көрсет. Көреміз КРді. Алейкум ассалам жеттер. Ендігі өткен баршыға салам алейкум. Давай қолап отырамыз игрокlarымызды. Так. Да, шер Толико, қарапас сыйлық. Да, қарапас сыйлық жеттер. Қолып отырайық. Так. Так, Нукус, мен саған сенемін. Нукус киберспортқа қарсы. Ярко Волбес игрока. Қалай зыңғыттың? Түсіп кетсе, я. Ярко Нукус. Я, Құралбай. Қорқпай кіріп баруда. Құралбай, басқа кеп отсын ба, Құралбай. Құралбайдан ойын көреміз, және. Бірақ, ол. Шаруасы магазинде отыр. Әкесі Арман. Нукус нок. Тең бір өзі. Құралбай, не істеп жатсың, Құралбай? Газыңды беремін бар ғой, кейінен, не? Біздің группа. Мияқтан нинжа. Так. Қатып қойғанда. Так. Стар командасына қарсы. Аура. Нок. Стар Эдвин. Так, стрим. Қалбақша кейбір игрокlarмен бірге. Давай. Стрим алып шаршамаң. Да, рахмет. Шаршамаймыз ғой, неден шаршаймыз? Бұлардың ойынын көріп, неден шаршаймыз біздер. Қалбақ игроклар өсіп атса. Так. Старый день. Там Hunters как свай. Так, сейчас за барлығын нок.
Так, тема в контексте. Симсек, FTX. Давай, жігіттер. Лайк басып отырамыз и қолдап отырамыз ерліктерімізді. Қыздарын салсақ өте тымал жоқ жігіттер. Телефон алмай қалады, күйдіреді ғой. Давай сондай проблемалар керек емес болса. Қолдап отырайық ерліктерімізді. Кайф етіп ойнаймыз содан кейін. Зекті шалғымай. Қарапақ баларына бермең баға, олар еді бейбақа. Тентак, давай ойна, тентак. Да, қыздарынан қорқатылар лайк көңілет жіберді ғой, сразу 3 лайк келді ғой. Жігіттер, давай. Кайф етіп ұлттап сөйтіп Fight Club командаңызбен не оттан уақытта интернетіңіз пингіңіз көтеріліп кетіп, оңыз автоматыңыз одиночкадан қойып, гранатыңыз бармай қалып, өзіңізге қайтып келіп. Жігіттер, и сөйтіп ең қорқынышты деймін ба? Как сөйтіп айтып отқан кезде мамаң жұмсап жіберсе ғой. Кайф, давай, жігіттер, мамасына қорқатылар, мамасына құрмет етеді. Бүгін біліп сайқылайыпты. Так, жақсы ойнады. Прямо в фантазияда бұл команда. Прямо қара екен, міне, заказал. Фол. Лайк басып бағана қыздар телефон алмай қалып екен. Да, точно сондай. Прямо қара екен, прямо в Hunters, Evil Not Elon. Яқта прямо қара екен және бар. Фурқанда жақсы көрек. Нұрқат тұрады, да? Так, бұл жерде Нұрқаттан ойын көреміз қазір. Қызық ойын. Так, Нұрқат Про. Эксклюзив бұл жерде. Карта қараң жетер. Қандай оқлағыр жүріп барып атыпты. Да? Кәкілерге мындай көрсетеміздерге. Топтана көрсетейін. Да, гранаталар міне. Алылардың бәрінде 416 құраланған эксклюзив. Дем заңытылды. Лут керек па не? Бар затың бар ғой, не керек саған? Мокас. Тешкің шаптешкің бар, гранатаң бар. Не керек саған? Каскаң бар. Құр проблематы ойнап тұрсаң өзіңе. Эксклюзив екен біліп отырсың. Да, 100 лайк, жеттер. Изи ғой жеттер. Аңсат қой 100 лайк біздер үшін. Давай қоллап отырайық. Эксклюзив бұл жерде. Жақсы ойнап отыр, Бұл жақта енді Team of Hunters. Как эксклюзив ортада қалды. Кеше Team of Hunters эксклюзив командасы қандай жауған, қандай моста тоқтатып қалғанын көрдік, Давай және. Қалай сен тоқтата ала ма? Тимана Чили. Так, бұл Team of Hunters'ың басқа командасы екен. Бұл жақта кибер армия Фоксыз келіп жатыр Лавлименен. Біреу-біреуіне шатасып отырыпты жігіттер. Біреу-біреуіне қалып атқан жоқ бұл игрокlar. Командалық ойын деген осы. Ротация деген осы жігіттер. Team of Hunters, Тентак, как бұяқты ауыра. Жоғарда, Бұл жерде біреу макаға еплеп атырыпты ғой айтыр. Жақсы орналасқан ұқсайды. Team of Hunters алып беремін сіздерге. Тек ана машинадай. Машинымдікі, анау. Өтірген екен машин. Так, жақсы орналасқан екен. Эксклюзив командасы. Әммесі көрініп тұрды. Танып атқан жоқ бақылауда. Макака, Hugo. Бұларға да жақсы қарсылық көрсетіп отыр екен. Және кімдер бар? Қараймыз. Қараймыз. Даусамыз жүріп кетті ғой. 89, как. Бірақ Team of Hunters'ың главный составы. Бұяқта Team Қарекенге қарсы
не істей алады екен. Так, біреу нок. Жігіттер, давай қоллап отырамыз, сосын қолламасақ. Жігіттер, өзімізге керек қой бұл игрокларымыз. Өзіміз қолламасақ кім қолайды? Өзіміз как бір-бірімізге араласпасақ, таныспасақ, білмесек не керегі бар бұл игрокларымыздың? Есілерден бәрі зор игрокларымыз. Так, тема фантас, тема қарекен. Қайсының фанатым сөйтіп, кім зор ойнайды? Қайсы команда күшілді ойлайсыздар Қазақстанда? Мен айтқан команданың күшілді айтып беремін айтып. Тема қарекен. Да, жоқтар зор, бұл жерде игроклар көп. Ол командалардың бірі, тема қарекен. Тема фантаста сондай, турнир көзінде командалардың бірі. Маған қызық болып тұрса, қайсы команда көп. Оны таттан өткен күнім дейді. Орат қалып күнім ба? Қандай да? Білмеймін ғой. Соғысты айтып так, Уса, Шапун. Біреу жақты да, ну-ка киберспорттан. Біреу ну-ка киберспорт, біреу ну-ка еспорт. Так, Пай, бұл жерде эксклюзив, сол орында тема жақта. Енді Пай, мұнда жақтан көреміз, ну-ка киберспорттың біле, анығы. Тема қарекен. Кэр, да, кэр фанатлар бар көмейді жүйкер. Және кімнің қайсы команда фанатлары бар. Тема қарекен еңсізді көреміз қана, қайырға дейін бар алады. Бүгін се ойнатылған жоқ әлі. Алып, ну-ка киберспорт. Аңқыстан қайынды. Үкпетанды жуалама. Бірақ ебел нот Тандер спорт. И сенатор. Солармен ойнап атқан мен өзім көргенмін. Турнирлерде қатынасып. И барлық турнир ойнап жүрсе, как стример бәрі жатты қарап бараман жігіттер. Қарап баруым шарт. Так, бұл жақта эксклюзивке. Қайсы командалар тұр? Рашқылда 15 кел. Бір орында тұр 15 кел, да? Бұл да жақсы нәтиже. Жігіттер. Қызлаңыз телефон алмай күйдіреді. Давай лайк басып отырамыз. Қоллап отырамыз игрокларымызды. Да, не актив жігіттер модерлардан керек. Актив болып отырсаңыздар, и мәселеге модер беремін. Ну, вообще как модер болып отырған, как четкий адамдарымыз көрмей тұрман жігіттер. Достойный. Так, тема фандаш түстеп кеатырды, былай қашты. Тур зона кіріп кеткенде жаңа жерде. Сонда әмді егізіп атыр, зона қарай. Атып атыр, елі дейіп атыр оқ. Бейбоша. Сен зорсаң бұл жерде. Командаң үшін. Мақсат Ешжанов. Ассалаумалейкум, брат. Басы берің, Ахмет. Рахмет. Сөйт қабарап тұрыңдар. Кім олмаса. Жігіттер, мына сөйлем басы мен еменнен өсіп кетемен. Генесер рекордтан көп көретін жарман. Күнне ең көп сөйлейтін адам деп, ә? Ютубтан кнопка алу несіп етсін, да, жігіттер. Сол несіп етсін. Қалбасында алды ма екен, жігіттер, ә? Қатты ойландырып тұрсадың ғой, Исламбек Хафизов. Қалбасында алған адамдар бар ма? Андай блогерлер бар, бірақ алды ма алмады ма білмеймін ғой кнопка. К-фокус. Да, жігіттер, жақсы зат еттің, Исламбек Хафизов. Рахмет, кнопка алу біздерге несіп етсін. Да, осыған дұрыс так сөйттік. Ассалаумалейкум, брат. Басы берің, Мақсат Ешжанов. Саған да үлкен рахмет. Рахмет. Мотивация ғой сол, ондай қолдап тұрсаңыздар. Аура. Давай. Тема фантастик, как саған сен отырды. Сиязады. Ешкім үйінде жоқ менше. Да, себебі басқа жақтың атын ағаннан қақтан болады. Монетизация деп соң көтен қуып өткеннен қақтан аласаң ондай кнопканы. Өзің правиласымен как біліп өссең зор болады, әмесі жақсы болады.
Ебать, нері кім о? Макака. Демал бола қойса. 16 кило. Жетеді сәрге. Да, YouTube онша рожланбаған Қарақалпақстанда. Давай рожландырам шекті. Бірге ғой. Әмізі. Естердің Telegram каналы бәрі істер үшін ғой. YouTube каналы әмесін. Міне істер ойна баса. Кіресілер. Істерді алып беремін. Қарақалпақ сыйла. Семсекті жетер. Қарақалпақ сыйла. Макс. Тем қара кенгірукі. Кам тоқтаталады. Эксклюзив командасын. Аура, бір өз елі. Так. Тем қара кең тоқтату как кітті эксклюзивқа қарсылық көрсетіп басын. Ода кейін төртерсең. Пук. Ё-моё. Аура жақсы ойды ген, ә? Все забот. Все за. Бірге ойнап жүрсің ғой. Ұрыспадың ба? Так. Прикинь. Ну-ка. Я басқа командама Кэр деген басқа да командаларымыз бар. Жителер, Кэр как онда ерінбең жителер. Командасы аты басқаша болса болды. Even өзім айна боламын. Бас жаттарлар жителер. Қарбақстан командасы екенін білсеңіздерден. Олла отырсын. Білсің, үш жерге ойнан араласың жителер. Так, Макака. Эксклюзив игроға Краш, Эльдоров Мафия, как және кімдер бар. Сел Хьюго, его зона көп кеткен. Юбай, машинаға. Так, және кімдер бар. Эксклюзив, ротация қылуда. Так, соның светін ұқсас. Яғнада фул сайда. Кіру керек, ойланба керек жителер. Менше, аура не істейді мен? Қайраман. Так, 0 килл. Бірақ командасы замында 6 килл. Так, Ивилнотилан 5 килл. 0. Эксклюзив, 16 килл. Менше бірінші орны тұрған шар, ә? Қазірде. Киллар саны бойынша. Как? Бір. Ивилнотилан. Как? Жақша, қазір ойын қызы отырыпты. Потом көреміз, я? Қайсы команда топ көп. Так. Және... Яна көба жақсы файтларды ілмей кәсіп отырыпты. Картада көрсіп. Окес, бірақ, Фурхан. Бұлар жақсыдан деп бұлалады. Қолап отыра егірлеріміз бар. Давай, лайк, ұмытпайық, жеттер. Ұмытып кеткенлер. О! Қандаға сен тегін жақпады рас. Маған ең жақпайтын команданың бірін сен. Так. Эксклюзив. Карпука. Так, зажим бар. Тиіп атқан жоқ қой, Краш. Қалай бол? Фоксус. Кар. Маман. Бұл да ютубер. Менімше адаспасам. Мен білген мамам болса. Алдыңға да урон азайтса да мен шамерді. Бірақ айырын атсаңам каскың нешелік болсам айыратын еді ғой. Лавли кіріп барды. Нок бір өзі. Прозенді алды да Лавли. Туған екен. Давай, маман. Ооо! Лавлиден жақсы ойын. Инсайн, Хьюго, Каптайн, Макака, 20 килл қазірде. Көпірді алып кетем ма? Бірақ фул командасы, да? 3 команда. Бір солы барды. Лавли де жақсы ойнап тұрды ғой.
Үйіп кетті. Да, балалар ротацияны айырып жүр ғой. Формаға кіріп отырыпты. Балалар жақсы ойнап үйренген, ротация қылыпты, ротацияны айырып отырыпты. Как? Екі сола, эксклюзив фол. Ефли алам екен бұл игрокlarымыз. Давай подарка қылып жіберсін жігітлер. Жақсы ойын көрейік. Лавли зонаға кірсең болады. 10 метр. Ана машинды алсаң. И оң жақта айланып кіріп кетсең де болады, саған жақсы. Не, мотоцикл ғой ол. Граната зыңғытуда банкай, харекет бар банкайда. Бір өзі қорып тұрған жоқ, эксклюзив сен бәм. Жату керек. Минус бірақ. Төрттен құрап тұрған ең. Қалай бол? Енді Лавлида ойын көреміз. Жак. Максим өлең зонада өлең деді. Давай біреуін оқып хотя бы. Так, молодец. Жақсы ойнады да, эксклюзив. Давай жігітті тоқтап тастаймыз. Ендігі ойынларда эксклюзив. 6, 5, 11, как 12, 23 келді. Жүзан WWS. Так, біздердің рекордқа жете алмай жүрме еле командалар. Да, 25 кел. Біздердің рекорд жете алмай жүрді. Енді бірақ рекорд қойдық деп жатып алу керек емес қой, жылан. Давай тоқтатпайық. Давно көтеріп пісек. Күнде ойнамайсыздар ма? 25 кел жер жыланлар командасы рекорды. Бұл жерде 11, 12, 23 кел. Эксклюзив. Бізден рекорд бар еді 25 кел. Жыланларға тесілді. Так. Немшеген көп кел. Hugo, бірақ MVP кім білмейміз. Әмесі бір-біріне жақын. Мүмкін 5 қылған ваккамен каптайын ақ кеткен жар. Мүмкін Insane, мүмкін Hugo білмейміз. MVP алған қабыласасар, Insane, білесен өзің. Как және бір марты эксклюзив, как қарапайым қарекен, бұл жерде Lovely. Да, сендерім күтем. Evil Not Yolan, 8 кел. Қар 2, тем қарекен 1 кел. Не өп кетті, тем қарекен, ұлма келлерді өлтірдің шетер. Ұлма алмай жүрсе разы бар ғой. Жоқ қойсылерді, тем қарекен не болды? Командалық ойын бар, бірақ түсінбей атыстар ма бір-біріңізді. Келлер жоқ қоя, дух. Өлді ме? Walkers 4 кел. Team of Hunters да жақсы ойнап отырыпты. 6 кел. Жақсы. Кәргілпақ, Керсила, как 5 кел. Жақсы бұларда. Нукус Киберспорт 6 кел. Болады бір тем. Бір жоғарда, бір төменде Нукус Киберспорт. Әйтеуір оның мияна түсіп отқан жоқ деп ойлаймын Нукус Киберспорт. Әйтеуір топта әлі жүріпті. Келлерді бар. Team of Hunters, как бұларда 0. 11 орын как 0. Evil Not Yolan және бір кіріп атырыпты да. Evil Not Yolan көбейіп атырыпты еще және. 5 кел. Баки, Свиде, Twinkle. Мияқта 6 кел. Star командасынан таза команда. Да, жақсы ойнап атырыпты. Бірақ күшілі командаларға қарсы түсіп атырыпты. Сонда әм дұқты беріп отқан жоқ. Да, жігіттер. 60 лайк қызлар өздері апқашып кетеді жігіттер. Давай жабатта басып тұяқ лайкты. И өздері жазда Telegram, Instagram бар. Кіріп тексеріп көрсеңіздер болады лайкты басып. И Ричард, Лилпамп, Эдвард, как бұларда 2 кел. 0. Қарапайым қарекен, Вейп бұларда 0. Эксклюзив, Винкес, как Нукус Киберспортта, және 3 кел. Как адаспасам, мынау Нукус Еспорт. Киберспорт емес, Еспорт, как GTA. Кстати, бұлар 3 кел. 1 кел, Evil Not Yolan, как берді, так. Идер, Evil Not, как-то Evil Not Yolan. Кар, Сеза, как Леди. Қарапайым қарекен. Бұл жақта өлді. Именно менің командам. Миллион командасам 0. Өлген. Тұру деген команда бар. Energy. Қайсы Energy сан? Как? Копиясан бар. Оригинал ма? GTM. Бұл да 0. Уақытында тоқтата алмай жатқан командамыздың бірі ғой. GTM деген. Да. Қызлар десе сразу басасар лайкты, жігіттер. Оған мен 0. Как? Оған мен 2 кел ма? 0 ме? Султанбек Учиха. Да, 2 кел. Болады ғой? Бірде бұлай, бірде бұлай. Так, бұл жерде бак. Да, подписаться басқаларың жақсы көріңіз. Тастап кетеді жігітлер. Қорқамыз ба? Так. Как?
Ебай. PUBG жаңа жер жанлар біздер бар кезде қалсында рекордты. Эмсланли PUBG. И соны сіздер көрің. Қиналасыздар ма? Дәмжет. Именно бар болсын, жоқ болсын, рекордты жаңалап тұрсаң, о жаңалаған сайын қиналаса береді жігіттер. Жаңалауы болады, күтте әрекет етің. Топқа емес, киллгейм ойнang, өзіңізді опыт алың, қайда қандай ойнау керек. И файтларда, и өзіңіздің спотларыңызды өзгерттің. Har кезде зона әртүрлі ғой жігіттер. Самолет ұшқанына қарай спотты өзгерттің әрдайым. Именно бар, онда самолет анау аяқтан ұшсайын барып, сол жаққа жап сала бермей. Ертең турнир ойнаған кезде өзіңізді аяғыңызды өзіңіз шаласар жігіттер. Так, Excel капитан, молодец. Так. Excel, группа, молодец. Енді Сұлтанбек. Жәмшет өзің бәтті. Өзі. Жігіттер, давай. Қарапақстан кейбір еуропаларын көтеру үшін жігіттер ашқан канал, еще YouTube канал, Telegram канал, группа бәрі зат бар ғой. Давай, қолап отырайық. И өзден қоламаса ешкім қоламайды жігіттер. Как? Давай сіздерге уақыт өткізбейміз. Эрангел, жігіттер? Қолаймыз ба? Как? Эрангел, и өзім ашаман. Уақыт жібермейміз. И YouTube-тағылар бірінші көреді ID пароль. Как? И жігіттер, алдынан басып қоя берсеңіздер болады. Лайк, коммент, и подписаться басып қоялар жігіттер. Telegram каналымызбен арқылы өкіште. И Telegram группамыздың аты и каналы Киберспорт Казахстан болса, YouTube каналымыздың аты парқылы басқаша. Extra Action Game байқасаңыздар, ерлап қалу жүдә қиын. Соның үшін подписаться басып қоямыз. Жоғалтпауымыз үшін жігіттер. Давай басып қоямыз подписаться. Ағайлар көп как. Көбейік жігіттер, көп салды болайық. Нормальный балаларда ойын бар ғой, баяғыда емес, балалар қарылпақ сыйла дейді. Да, жігіттер, қарылпақ сыйла. Опыт күннен күнге өсіп жатырыпты. Келіп ойнап көрің, шамаңызды көрің жігіттер. 25 килл қылып мақсат емес. Да, килл қылып топ бір алса мақсат емес. Тән алып жатырыпты, тән алғаннан еркекшілік жігіттер, таста жіберсе шатқа брат дейді. Да, қазір таста жіберем жігіттер. И оған дейін лайк. И жігіттер, әрқандай случай болады ғой. Как машин жарылып қалып, как машин төңкеріліп қалып жарылып қалып багиде. И парашют ашылып кетеді, и дрововик басқа зат алмайсыздар. Бірақ дрововиктен жақсы ойнайсыздар, Так. И одан кейін жақсы көрген қыздарыңыз не болады, и мамаға жұмсап жібереді. Әрқандай случайлар именно біздерде лайк, и подписаться, и коммент жазбай кіріп кетсеңіздер, сондай болады. И маған келіп сондай болды деп айта берсеңіздер болады. И мен сол затты тілеп отырмын. Серьезно айтамын жігіттер. Көрсеңіздер болады. Қорқа берсеңіздер болады. 255, 3028. Как? И пароль. Так, старт. Как 23. One қыламыз, Так, тез етеміз. Go. YouTube каналға бірінші тасталды жігіттер. Міне. Так, көріп отырсыздар, басамыз. Тезірек кіреміз жігіттер. Давай, актив бомба ғой жігіттер бүгін атак. И 500 ағайын болады. Давай, подписаться баспаған, подписаться басамыз жігіттер. Қыржылан кеттік, 4-4. И жігіттер тайын болсаңыздар, визит тастасаңыздар болады. И потом стрим тауысылсан, будка қыламыз. И қаншалы актив болсаңыздар, будка соншалы көп болады. И потом тайын болсаңыздар, стрим тауысылған емес, пrak тауысылғаннан кейін. Пrak 5 карта болады, болмаса 4 карта қыламыз, актив болмаса. Сіздер актив болсаңыздар, даже 6-10 карта кете береді. Как? Визит бастаң бір-бірлеріңізге. Қиын емес ғой. Просто бірақ қырылып басаңыздар жігіттер. Практанам кек боласыздар. Серьезно айтамын. Ондай команда кереміз маған. Подруски бастадыңыз ба, подруски тамамлаң. Бір-біріңізді құрмет етің. Бәріңізден бір Қарақалпақстанның байрағы үшін, Қарақалпақстан абыройын көтеру үшін қатынасса ертең опыт алып болып турнирлерге, дұрыс па? Так. И мен друзьямды олардан бәрін шақырамын қазір. Так. Рахмет бұйырса, да. Хакинг.
Жоқ қалай, Шамуратов. Жоқ қалай. Так, лайк басамыз, да, жігіттер. Жігіттер, го. Актив боламыз, лайк басамыз, да, бар. Бәрі зор. Как? Так, телеграм какой бәрін тасымал тут айди бар. Давайте излетем, жігіттер. Как? Так, уже бар. Грозь PUBG, я, ну тут и труп, как? Айырдың ба, мен тазамансың. Труп деген бе? Нуб деген как не? Трудно деген ма? Эксклюзив планы орнатыр, как игейля, далеко. Шрадер. 4 сигма давить тек. Почему? 3 клан, mesela 3 игрок бірдей болып қалып тұр. Неге бар? Давай 4 игрок, басқа игрок десеңіздер, мен шығарып беремін. И потом тегілеріңіз бірдей болмаса, мен сіздерді қақтың танимын. И маған ешкімнің жақыншылығы жоқ, ешкім қызық емес, ермеймін. Рас па? Сондай ма, жігіттер? Так. Қай жерде тұрасыз, Шияр Толико? Мен қазіргі моментте қандай көлі тұрамын, жігіттер? Таныдың ба? Шияр Толико. Так. Айди, өзің қатесің. Так, жаңа карды, Ерамар болды. Давай енді. Ерангел, я? Тұрып өлік дегенде. Сондай ма? Мен өлі емеспен, өзің өлі. Давай біздің Nightbot деген ботымамда ең арзан юз барды тұтта жіктер сіздерге. Отвечаю, Өзбекстан бойынша ең арзан жіктер. Кіріп тексеріп көрсеңіздер болады. Қымбат болса алмасаңыздар разыман. Қымбат десеңіздер. Мына жақтан ондай сцена. Неге сіздер қымбат десеңіздер, отвечаю, маған дәлелмен көрсетіңіз, сіздерге сол сценадан беріп жіберемін. Мына жақтан ондай сцена десеңіздер. Фейк нелерге алданып қалмаңдар. Мәселен, сценалар и басқасына аламан деп. Солардың YouTube каналынан еще жазылған болса, Telegram каналы. Сол жерге барып кіріңдер. Болмаса алданып қаласыздар.
даже өзінде 30-40 мың болса сенатордың телеграм аккаунтында басшыларда 200 мың 300 мың ғой. Соңғы жылы рас па деп ойлап қаласыздар. Ярпа қазір біздерде 50 жігіттер 51 мың сом. Расы. Басқа жақтарда ең арзан деген жерде 55 мың сом ғой басқа жақтарда. Біздерде 51 мың сом жігіттер. 340 есе түседі. Да, бомба жігіттер. Жігіттер біздерде Elite плюс аламын десеңіздер бар ғой. 12 РП как қосып береді и эмоция аласыздар Elite плюс. Просто так. Elite плюс біздерде 120 мың арзан өтпейді. Әртүрлі 920, 980, солар 115 мың, 116, 118 сондай суммалардан. Так, 2700 дегелер как 260, 270 сомнан ғой жігіттер. 2500 дегелеріміз. Так, біздер 12 мың сом салып береміз как 980 мың сом сондай суммаларға. 975, 970, 980 как әртүрлі суммаларға. Лайк бот, WhatsApp іште. Хал пақсалды бізамыз. Давай хал пақсалды бізамыз. Так. Так. Так, уақыт басылуы почти тамам қалды жігіттер, уақыт, я? Так, сенің компьютерің оперативкісінше, оператив как? 8. Оперативке байланысты емес қала. Сен процессорыңа байланысты, и математический платан қачелі, қайса өлетқа тиісті, солар қарайды. Кулер, как камелетқа қарайды жігіттер, монитор. И соңға өлетқа тиісті ол керек. Компьютердің өзің как өлетларға бөлінген ғой. Мектепті оқыған болсаңыздар. Күтте қызықсаңыздар, и YouTube'да бір канал бар. Кішкентай бала түсіндіреді жігіттер сіздерге. Объяснение жолымен. Атчик дегенде Ч4, А4, ИК. Сондай канал иесі қазақ бала зор түсіндіреді. Так, шамалы бар ғой. Қандай шамалы? Так, қарылпақ сыйла, братан. Как? Да, жігіттер, чар толика, молодец. 93 крок. Кеттік бе? Енді әрангелді шаңқытып қайтамыз, жігіттер. Айырпсақ, қана. Так, 93 игрок. Қазірде бізде. Так. Рок тикі ма, Hyper X тикі ма. Z, Hyper X, наушник. Наушник демеспін мен. Микрофон бар. Андай как. Өзің как былай сеп микрофонда. Зор. Ондай как крутой емес. Так, жігіттер уақыт басқанда, я? Кеттік пе? Го ма? И одан кейін біздерде XS деген команда бар еді ғой, не болды? Сым қалдық па?
М Hunters, М Қыркен, МП, Vintage, как мындай, Құралбай. Так, бәрі бар. Кеттік қазіктер. 98 дроппен. Го! Даушик микросоларды. Біліп ғой. Сен андай нелер көп көргенсің ғой. Сенатор, Аслам, солар қандай затлармен құралланған деген видеолар көргенсің ғой. АПГ-ның затларын көргенсің ғой көп, Сұлтанбек. О дәрежеге жеткен жоқ сені. АПГ-уыз ба? Жақсы, бұл ерде. Өздері бұлай келсе алмасы. Ол затлар қымбат АПГ. И мен Ташкентте зор жер білемен. И тастақсам бар. Тастақ көріп. Так. Авеловек, X-Hester, Кукан Вануджа. Да. Так. Гитлер. Подписывайтесь, вас балалар басып қоямын. Сіздер как естелетіп қойып ұмытып кеткендеріміз болса. Да, арғым ұмытады сірә. Китсуне. Так, самолеттен түсу барысы. Кім қаяқтан түсу атыпты? Кімнің споты қайда? Веб. Менімше общагада түсетін еді. Так, түсу. Энер. Так, узелный брой. Вечная общага. YouTube Космос. Қалайсызға шүкір болады. Қалайсыздар, амансыздар ма? Ендегі жатқан басыға салмайкым. Шүкір. Бәрі зор. Тамеміз бір болып қалайық қане. Evil Nautilon, Hanzo. Major Rocket капитанымен қосылып кепті. Evil Nautilon. Да, бомба қылу керек. Сіздердің атылаңыз ұлыма өшіп баратыпты. Көрінбей атсар Evil Nautilon. Жоқ топ. Айта беремізіздер расы. Ескіммен қорқатын жерім жоқ. Қайсы команданың дәрежесі қалай? Көрсет беруім керек, менің жұмысым сол. Даяс аға. Дедлес квадратик игрока. Зор. Какой-то? Мэтчингтер X. Да, деген қандай команда ба? Әна Ханзо чо за? XS игрок. XS-тің аматы өліп атыпты. Шықпай атыпты даже. Бір уақытта тоқтатылмайтын командамыздың бірді болайым. Как да сағау қайықлардан тұрып бір жақтарға баратыпты. Так, мияқтан байқылап тұрыпты. Және кімдер? Миллион Азия. Сен қасына және басқа игрок келеді қара. Как? Мяги. Көрген болуың керек қой, қалай көрмейсің сен? Бұл жақта Пантера Мексте. Бибичи ма? Қандай игрок бұл? Ханзо, Лубек, Рокет, как бұлар общагада. Файт басамасаңыз бұл жақты көрсетуімізге мәжбүрміз. Лайк, аямаңызда бол. Да, жеттер, давай басайық. Ханзо. Тұрызу керек. Қандай пикате, қандай реакция. Дробовикпен оружие сайлап тұрған жоқ қой. Рокеттан капитан команда не өкетті сірге? Шерзат қайда? Да, башаққа түсіп кеткен ұсайды. Миллион ажел. Ешқайсы подарки игрок емес. Бар тұр, мәді саған келіңді. Ала ғой деп тұрғатым.
Ja, мажу. Не ұқыт, мажу. Көріп қойдым ғой. Зәксте. Как? Спидер. Манауф, да. Салам алейкум, хаммеге. Да, бекадан. Салам алейкум деп атыпты жігіттер. Да, қолдаймыз. Алейкум салам, бека. Аман ба. Да, кешілеттің ғой. Так, меншін. Меншін ба? Да. Так, қайда кетіп барсың, кровопақ. Так, кешен болып отылған үйгірігіміздің бірі. Өзің минетімен, Эльдаров Мафия, Эдвин, Руслан. Старт командасы. Так. Брат, қарман, шүкір болады. Қалай жалмасам жіктер. Бәр зор. Спитер Манов. Как чудеса. Так. Және кімдер бар? Кімдер қайда? X Atlas. Так. Әркіні көрсетіп жіберсе, Ринат Зиваттинов, да, көрсетеміз жерлер. Ридба мен сол. Әркі қайда? Бірақ неде файт болдырып та қазір. Біздер файт көрсетіп мәжбірміз. Да, олар өкпірейді, так, салашын кіріп отырыпты, қолап отырыпты. Давай басың, лайк. Дүние танылсын қарылып бақтарды осы видео қорғалсын. Да, жігітлер. X'те. Так, да, битігменен. Бірақ Пантерада кіріп отырыпты. Так, РК елі аты шығып отқан жоқ. РК фулмеді. Қазір көреміз бәрін. Жерде файтқа жақын. Так, сен мынандай жоғыра қарабында мими өліп кетті ғой. Так, Мияги. Не сиперсің юктің тарғы келді өзің. Пантера. Шақ бермей тұр ғой. Так, нок. Эксел, Гроч. Яркай назар. Так. Және кімдер бар? Эксклюзив. Ярка қайда? Білмейміз. Пантера. Рокет. Эвелотел игрока. Да. Не болды, формада еместен ғой сен, Рокет. Ханзо. Там, как донатер, да? Бұл жақсы игрок. Да, мынандай игроклармен ойнағаннан кейін жетіп өсесіздер ғой да. Ярка нокос, так, ярка минус қысай жігдер. Ярканы алып беріп. Как донат реплеваться, молодец. Так, ярканы фанатлар үшін ярка. Ярка, так, Айназар. Нокос, как бұлар минус екен. Айназар, не болды, Айназар? Жақсы игрок едің ғой. Так, жоқ, капитанмен минус уже. Жеттер, минус деген капам, как план үшін ауыр батады. Игроклар үшін ауыр батады, фанатлар үшін ауыр батады. Бірақ сондай айтуға мәжбүрмес минус. Сол үшін жақсы ойнайсар кейіндегі ойында. Как донатер. Так. Эна, Ханзо. Давай, жігіттер. Бұл актив, максимальный поддержкада боламыз, иә? Әні, Хэнзо. Бірақ, жақтан маңдай. Кімдер бар және? Вип. Вообще қада. Әні Рокет. Ефлеу атыпта. Неше рет минус нок болдың сен? Так, семсек.
Нуар. Фотоэкс командасында әзірде бірге. Және Қарақалпақ. Және кетем қаракен. Эксклюзив мына жақта ротация қылуда. Әзірде 0 кел, эксклюзив. Алдың ойын как көрдік 23 кел ма? Қылды. Рекордқа шамалы қалды. Кел рекорд. Өзіміздің қазіргі ойларымызда, прақларымызда. 25 кел. Жылауларға тиісті. Аңсат емес. Белгіленген уақыт. Сол белгіленген ойын ішінде. 25 кел қылу. Дәлде, как қазіргі күнделікті өсіп баратқан практың өзінде еще жаңалау аңсат емес. Как кел қылу қиын олғыда? Вес. Бір ғана шипкінспен өзіңсіз как жазалау дейме, сондай болуы мүмкін. Как 49-15. Жеттілер көрдіңдер. Менші групптан тірі қар команда. Демек, командалық ойын бар жеттілер. Карта, әмесі күзілген. Өзі бар дегені. Біреуген қатын шықпай атырды, әмесі командалық тактике елатылған. Вип, кәр. Кәнкәс, қаққары, жетім. Мұн жақта тема опқан дед, еші қатып отқан жоқ. Сеза. Жоза. 11 кел. Жумай, қашан қылтысыңлар жейлдер? Жерланмен бірге келген бит-бит-бит. Бит-бит-бит-бит. Так, японский остался екен. Так. Венді. Биди-бит-бит, да? Кенеге қатыңыз. Как қатыңыз бар? Да, бұныңа қатыңыз бар. Ержан. Делаем ботом. Видим, что не стёртый. Алло. Так. Мел тогда. Пойдем как это вода газа. Отвечаю. Во, граната нашел на грани. Зек. Сейчас, давай. Какая команда гостит не найдет там? Куда ты моя команда? Два. Сын, да? Переводь. Видишь, как воду сгочурил Зекси? Зекси эмулятор. Компьютер мой инноватор. Другой за. Ехать сюда мукран. Так, сканзор. Вот там хаска разговора. Величак.
Так. Так, бұл жерде практиканы турнир үшін даярлық жігіттер практика опыт алу туралы талғат Керімжаев. Турнир ма или условия матчтар практиканы. Зексти. Не істеватсың сені? Стрим снайпер. Так. Как тема фантазия? 11 килл қазір, я? 600 әм опышын жігіттер. Әбір матчу. Жігіттер, давай, лайк баспаң оламайық, шыма жігіттер? Баспаң, еғмаң, отыра берің. Қалып басқан кейбір игрушылары өсу үшін. Так, іштарлар бар ғой айырым. Баспаң оламай. Көре алмайсыз ғой вообще. Не? Сондай іштарлар бар. Жерлар. Давай олма, баспаң лайк. Емес. Как ZXT. Мен саған подарок. Мен саған деді ғой. Бөлек кетіп қалсаңыздар, уже жақсылап сыйлайды өз игрушыларымыз. 12 килл, давам еттіріп отырды да. жетем. 11-11-ден еді менімше. Как мияқты 11 елі. Бірақ ZXT. жетем план игрокқа. Так, мияқты жетем мен бір келді еді. Так, мияқтам жетем. ZXT. Қарсы. Так, жігіттер. Маған өспеуін қалап тұрғалар. Баспаңлар арасы. Дұрыс баспай. Бұл мен өзіңіздің аяғын шалуатыз. Басқалардың Песни Тачи. Так, қолда бизон. И ананың қолында М416 ZXT. Бірақ басы жақарып тұтты. ZXT саған подарок бар артыңда. Сен білмесен. Итачи. Давай. Қолынан келді Итачи. Хотя бір килл ал командаң үшін. Абырой қолда. Ох, ZXT. 8 килл қазірде. Так, футболдағы біздерде қағидалар бар. Гол ұрмасаң өзіне келіп гол ұрып кетеді деген. Бағана ататын жеріңе Итачи.
эксклюзив, бұл жақта GTM, бұл жақта Congrats Esports, QR, там Hunters, так, бір игрок минус, ZXT, қорқып атқан жоқ, бұл да басып атырыпты. Команда есебінде 13 килл қазірде. Как болды GTM 0. Так, М16. М16 жетер. Гүлшек алып тастасаңыздар зор болады. VDC ма? Вен VDC. Так. Диктатор не істеп отырсың сен? Congrats Esports. Так, ну что за вишки нормальные? Я заебал, жатал вернись. 8 команда, 26 игрок. Газор бәрі. Жігіттер, хотя я бір отырып емес атыпты да жұмысақ дейді. Қиын отырып жігіттер ату. Қинай бермең бір-біріңізді. Сіздер күшті игроксыздар. Видите, YouTube звонок, тема в Hunters, игрока. Видите. Алды кел. Да, жақсы игрок. Команда санда 12 кел қазірде. Давай, ойында фул ашылып атысу болмайды, Дауран. Қауран ба? Дауран ба? Дауран екен да? Тура. Жігіттер, 70 лайк, 70 лайк. Қоламыздан келеді. Да, біз бір-бірімізді қолаймыз. Осы уақытқа түшкен қарылпақлар бір-бірін қолап келген, да? Көтеріп білген. Қайда қандай қолау керекен білген. Так, фуллар ашып туды. Раз ажаттан ног. Қайыр. Таза команда, Питер. Олада. Көбіл түсірмейміз. Қарғылпақ. GTM, план игрока. Қазірде 8 игрок, 23. 8 команда, 23 игрок. Эксклюзив, да? Excel. Тексті. Енді мынау точкамен ауызатын жер. Сен үшін. Бір өзің бұлай кіріп кету болмайды, да? Опыт бар, жетеді Excel-де, қорқпайды. Неше прак болады, қолдан келгенше бәрі болады. Өнімділгілі бар ма? Тақырға жер. Бәрі бар. Осы жерде ғой енді. Адаспай келдің деп ойлаймын. Да, коллиматормен. Да, тортиксі бар. Зәйн. Балардың жүрген жара бермей. 2 кел. Алдың ойында 23 кел. Топ 1 алған командамыз. Қазірде 2 кел. 7 команда, 21 игрок. Да, командалық ойын қазірде. Так, Congrats Esports, хорош. Стезы, эсазыко, уга. Давай лайк, 70 лайк. Изи, обдержим, как 70 емес 100-ге бар. Қазіргі моментте 70 қылымыз керек. Сондай анай. Іштарлар, бір-бірін көре алмайтындар, именно қарбақсан кетіріп қалады. Болмасын дейтілер. Расы, ондай игроктар баспақ қойын жетілер. И басқалар любой жерде қарылпақ десе бір-бірін қолдап жүретілер, басады лайкты. Жетсе басып көріп. Адасып басымамыздар қолдап кетейін, бір түсіп атыр қарылпақларды. Өзі ашшылықты шылтыр.
контент қарпақша именно өзбектерге араласпаған. Өзбектермен араласпаймыз никогда. Ешқашан. Да, жақсы ойнап жатыр. Так, гранталар ұшуына қараң. Ё-моё. Бердік. Демо контерс эксклюзив. Стар. Стар қалай желесіған білмейміз, бірақ көруіміз керек. Қызық болып тұр. Так, ана кемпті тұра берген керек еді. Бар. Один. Графика күшті біледі оғара. Пуга. Да. Пить команда. Тот игрок. Келлерна отырыпты. Екі келл дегені видит. Сен естіп отыр. Келлерге бай игрок кемді. Келл қазірде. Meni o'ldirgan emulyatorchi emas pa, kim ban jedi? Qachon ban jedi? Qaysi minutlarda ertaga ko'ring. Hozir ko'rib bersa. Bu yerda ZX degan bor edi emulyator. So'dan o'ldimga. Da, seni o'ldirib o'tdim-da. Да, он на ZX банджи питме. Читер болса, читерлен сайтын. Он бейтак по-любому отрапан. Кім читер, кім не.
Кэс, Азикой. Так, және туда бәрі қырып атып бұл жерде жауып кетті. Тема. Белгілі жігіттер. Просто байқамай қалдым жаңа жерде. Тема фантастик. Баш, Азикой, Азик. Insane. Inside. Bizlerden bilmeyeyim ama Пойду, білетілерім бар, кім читер, кімді қандай. Мен да білмеймін просто. Ойнай беретін бір күн бан жегімізде кайфеді со. Insane. Сен лақтырған гранатыңа барып, адамдар қапшып ала ма, қандай. Тема фантас. Сеза. Кешегі ойланысқа түйеттің бірі. Сеза өзің құтқарың керек командыңға. Бірде былай, я? Ротациялар Америкасы отыр. Кіріп атқан телефонларына басып читті қалар. Жер жақтақтада читті олар бар. Бұл көп емес. Басып. Ол чит деген болады. Көрек. Қайреден барып кен бала. Дилер, как? Классно. Актив болмасаңыз қыздар картасына азайтып құлады деді. Именно сіздер бірге активтіңіз көрінбей тұр жетілер. И маған десе қане де әрбір ойын үшін әрқылар қойып қойсам әрбір ойын үшін. Сіздер актив болмай ойнайсыздар ғой. Актив болмайсыздар ғой жігіттер. 13 емес 14 хаттар істейді ғой. Эксклюзив без полосиков, да? Болады, жаман емес. Сондай топыр бермей атыпты. Так, тема фантас. Тима, Цеза, Сержлан. Прям чуть-чуть пуга. Как пескил, жеткил, как улы. Пескил. Так, Дженник мой. Старт командасы пескил. GTM, так, ну. Секси, аккумулятор полоскал. 12 килл, да? Да? 13 килл. Команда сыртында 5 киллларды темпорки. 4 килл, 7 килл. Эвил Нотилан. Жаман емес. Өзіңізге кетсар. Про командасы. 6 килл. Вип. 2 килл. 2 килл. Темпорки. Так, Tempest Parster, ну, жігіттер. Tempest кланы, как сериалдар сатсаңыздар, актив еместер. Және балама, давайте активтіңіз көрсетіп, лайкларды бас-бассыздар жігіттер. Активті, давай активті. Комментті, бро, және болады жігіттер, және босын жігіттер. Көрек қане. Ұсыныс болса армизатан болады жігіттер. Алап болса. Әрекет болса. Әрекет көрмесем қартаңыз істей беремен, өзім бола алмаймын ғой жігіттер. Давай. Босын жігіттер. Зексте, ең көп килл болған игрок полос килл мені. Террор, ең жақсы игрок. Молодец. Так. Мен болады. Босын дегендерді көрметтен жігіттер. Давай комментке босын. Прак кейін қарта босын дегендер.
Қалайсыңыздар? Bootcamp va визу қабылдасаңыздар, как тадам арена ойнайсыздар. Өздеріңіз қолыңызда. Сіздер болсын десеңіздер болады, әммезет болады. Давай мен көрмей атқан жігіттер. Rockstar мені лоббиге шақырып не істейін деп. Так, еще не жүрпін. Давай жігіттер. Атакымен тайын. Болсын дегелер. Давай. Мен вообще көрмей аттым ғой. Давай жігіттер. Бұнда тек семчекке керек па? Лавли бойға керек па? Не карта, ойын. Басқаға керек емес пе? Бірақ. Да, қалайсың, макака, зор. Қалайсың? Япа, Сунетла, Демегенов. И соған да керек екен бірақ. Как ойнау, как... Болсын десеңдер, давай жігіттер. Давай комменті. Давай плюс, как сондай тұрбыз, как зандай эмоциялармен толтырып түсек. Так. Жігіттер, давай, мен ұсыныс көрмей отпан. Павликке. Прака. Бұған семсек Сунетла, и пом, как сіздер екіңізге еще тағы бір бала бар, и соған керек болып тұтты ғой, тек бұған ғой. Басқа ешкімнен көріп тұрған жоқ қой мен, болсын деген затларды. И болмаса, болмайды деп айтамын сразу қазір. Актив жоқ, жігіттер, актив еместер жігіттер. Қайдам мен кіретін адам көріп тұрған жоқпын ғой, қолдау жоқ қой вообще. Ютубта қолдау болмаса не керегі бар Телеграмда форвард отқанның? Да? Ұстап тұрған жоқ, қолдау жоқ, қақтан болады. Как сіздердің қолдауыңызға қарап отырмын жігіттер. Как? Ұстап тұрған жоқ вообще. Как? Жемшітмен, как? Біліп тұрман, ондай бойын болмайды болады. И маған толқы ойнам керек емес, бір-біріңізді қоламасаңыздар, көрмесеңіздер, түк пайдасы жоқ, мияқта қанша ойнасаңыздар, бір-біріңізді қолап, давай, кейін карта ашылсын демесеңіздер. И керек адам, керек болса, давай қоламайсыздар ғой жігіттер.
YouTube каналы жоқ қой вообще. Давай прокашылсын ба кейін карта. Давай дауыс қоямын жігіттер. Именно саған керек шығар. Жине бір 4-5 адам керек шығар. Одан артын көріп тұрған жоқ па мен вообще. Ұлыма көріп тұрған жоқ па жігіттер. Сунетулла, Султанбек, таксилер актив, Винхо, Шәмшит. Бұғаны ма? Тек сол адамларға керек па лобби? Практик соларға керек па? Қарылпақтың кейбір өсуі тайым мұнысы 4-5 игрокқа байланысып тұр па? Рахмет сіздерге жетер. Қара бала. Білмеймін жігіттер. Актив вообще жоқ жігіттер, сіздер как актив еместер. Сол үшін болмай қалacak. Жоқ вообще. Так именно 4-5 адам көріп тұрып па, тек давай деп тұрған болғаны ма? Жайқын жағасында өскен ғой керек. Давай жетпей атар аз ғана. Давай, жігіттер. Актив жоқ, сол үшін болмай қалуы мүмкін. Қолдамайсыздар ғой жігіттер, бір-біріңіз қарылпақ деп, қарылпақсан игроклары деп өзіңізді. Бір-біріңіз құрмет етпесеңіздер жігіттер, не керек? Қолдап отырсаңыздар.
Да, жігіттер, молодец. Рахмет. Как? Сөйтіп отырсаңыздар болады ғой. Олардан келеді екен ғой жігіттер. Қолдап отыру, ә? Вечно сөйтіп қолдап отырыңдар жігіттер бір-біріңізді. Да, ондай керек емес. Шәмші. Так. Киіз кіреміз, ә? Давай, ғой. Да, қарекең сыйлай жесе, қарапақ сыйлай. Сөйтіп, как көреріміз қолап жүрсек, ешкім сындыра алмайды, ешкім тоқтата алмайды жігіттер. Ой, бірінші ойында жүрмін ғой мен, ә? Молодец. Так. Да, телеграмдағы дұрыс жігіттер. Просто так, бірінші ойында жүрмін. Төртінші ойын ғой. Тексер мынандай қолап отырғаныңызға как албырап отырмын ғой жігіттер. Деп қояды дейді. Как одан да актив етіңдер жігіттер. Жоза білмеймін. Ойыңыз қай жақта. Как? Кім рәмші етсен бе? Қайсы аккаунттасың? Қайсы аккаунттан күйдіргандай фантастический каплет жазып ең. Соны бір есіле, сол үшін сондай қылған боласың. Қылынған. Каптоинс аккаунтта біреуіме айтысқан жасаң ақырына жегем до конца ал деп, ә? И сол үшін ғой. Ой, сенен басқасам. Кит болғатыр. Так. Мынандай. Тез етем жігіттер, ә? Тез болса тез басқа жеріңіз. Біздерге бір адам керек. Ашиш енді балалар. Менен сөйлесейік, әңгімелесейік. Да. Ашып қойып қалың ғой міне. Прак сағындық, практы как, прак өнек, анау мынау жігіттер, как айтасыздар. Қане істе, қане қоламайсыздар ғой вообще так. Қолау төмен, харекет жоқ. Неге?
Да, қалмай болмаумен дейді, что-то мамаң шарып қалды ма? Как захват, как берзас. Если кремс, конечно, или бригрок, берзор, берсас. Так. Да, қолдап отырсыздар. Как жаңа жерде 4-5 игрокқа керек деп болып қалды, мен өзіме қарап отырсам 4-5 игрок, айланып келгенде 4-5 игрок, Сұлтанбек, және бір игрокқа бар, Ландай Жәмшит бар, как Левинға бар өзіміздің, және бір как игрокларымыз бар еді. И солар бар. Оған да басқа игрок көрмей қалдым жаңа жерде, соған ашуым келіп кетті жігіттер. Как-то басқалардан. Не болып қалды деп. Яқ, бан алдым. Не баны? Қайырды бан алдың? Кедергі. Не бан, не бан. Давай кіреміз, тездетеміз, ә? Да, ұятына чеш. Жәмші деп болмайды екен қол. Алишер. Да, бұл. Жаңа картадан мен ғой. Сол сіз бөліп басқаңыз ғой, дейді. Мен наблюдение отсам басалмаймын ғой бан. Басаламын ба? Қазір көрейші, қане басалсам кайф болар еді. Не как читерді біліп жүрген игрокларым бар. Айттырып бан бастырайын ба меңізге жетер. Итак, маған көрін тұтты, итак мен білемен. Кім читер? Давай читер, шетінен бан берейін ба? Бан бергізейін ба балаларға айтып? Қолдайсыздар ма? Арамызда читерлер бар. Читерлер көп, жігіттер. Не бір игроклар бар, адам ойламаған игроклар. Читер. Эксклюзив, жлалар, энерджи, жлан, тема фатер, стар, Недлес Кодес, Клаб, Нукус Киберспорт, Нукус Еспорт, Амаркар. Так, давай же, гитар, ты закрем. Да, курик. Киберспортсменский читер ма? Қандай? Как, 3 минут читер. Давай крем тездетеміз, ә? Мен просто қызық алматты қуықта көреміз. Читті ойнап жүрмен, ойынымда ойнап болдым ғой турикларды көреміз. Жақсы игрок болмам, қиын емес, егер чит қосылса жігіттер. Көрет, наблюдениеге кіргізсем бола ма? Тамара Абдуғафарова, неге керек наблюдение? Болмайды наблюдение. Хақиқи ойын болмай қалады. И буткемп уақытында кірсеңдер, сөзі по кайфу ойналады. Халегеніз буткемп уақытында.
талат қатады ғой ойнауға. Бірақ наблюдение өткізуге болмайды. Наблюдение өткізбеймін ешкімді. Так. Кремшитер, тез. Как? Fox, Inspector, Walkers, как мындай. Как. Қарапайым бар екен, басшылық екен, ә? Адам азайып қалды ғой, да? Адам аз, себебі 12 болды сағат. Жетеді сондай ам. Соңғы өзінде ам қазір телефоныңыз қатып қалды. Өзі адам көпшілікке қарағанда сондай пинг көтеріледі жігіттер. Ты шыдайсар, сразу орнына түседі. Зато кайф. Алып секіріп қане ке, аржана кірмей қалса, да? И мен уақыт басауын күтіп тұрман, и сразу баса жіберемен. Одан артық үйіріп керек емес маған. Давай. Ал, шет игрок. И уақыт болды, да? Гома. Үште шығарың. Как, қане бұл? Да, тажимат осы шығарым, айтақ. Кімау? Так, және кімдер бар? Так. Болды ма жігіттер? Тажимат жокар, сенде жоқ болары. Силамен осы. Так. Как геруларым жетеді. Бәрі зор. Бәрі зор ма? Кеттік па? Келзан, неше аттың ақыр? Бәрі зор, кеттік. Го. Қолауларыңыз рахмет жігіттер. Давай. Аяр жүріп. Енді ойында аяр жүріп сіздерден. Шарқылап бару менен. Бәркелікте қарғалпақ сыйлады, жігіттер. Так. Сондай ма? Оны мені кешірің. Кешірмесеңізден болады. Басқа соң барып берекет тап. Неге сондай емін? Керек емес ондай болған. Тау болсын, андай 26 болсын, қызымыз. Созат қой. Маған қызығымыз ғой. Тек адамларды қанша елі шығарады да уақытында. Қинада еуроптарды кіргізбей, не қылмай. И біздерді ответ. Еміна таяр жығмады кірмейді.
Да? Terjemалты плана минус. Давай життер еще. И подписывайся, лайк басып қолдап отырамын життер. Так, парашютыңыздан деп ашып кетеді, түсе алмай қалшы життер. Азаммен. Так, қайсы командалар бар? Общага, да, қорқпайды, бұл игрокаларымыз. Демофантес бұл жақта жылауларым бар. Кімдер бар және? Меніңше осы жақта қызық болады. Как ояқтың мәліметі өзіңіз бұлтында. Тонаш и Демофантес, Evil Not Elon, Нукус Киберспорт, эксклюзив так игрок бар екен бұл жерде. Бірақ общагада да бар. Тәс аға. Соларға бан беріп көрің. Көреміз, бан береміз. Ты чё? Бан беретін менде жоқ қой. Қалай беремін? Бар ма? Бан бере алмаймын ғой. Бан беретін зат жоқ. Бан беретін болғандай. Как балаларға айттырамын ертеңнен бастап жеттер. Да, шиті болса беріледі. Ертең балалардың бәріне список беремін. Бан болса. Қорқып кірмей қалмаса балалар. Әр матчты көрген сайын. Ойындағылары бере алады тек. Так. Вон Ninja. Time of Hunters. Как фокус. Tiger. Bir болса да чит бар шығар дейді. Да, баршылық жігіттер. Баршылық. Сіздер ойлағыңыздан көп. Қаншелік көп. Примерно айтсаңыздар, содан да көп. Өздерінше чувствую жағы олап. Айыры жүгі. Өздерінің кейбір спортсмен соғып. И оны так, бұл жақта қырғын болатыр ғой. Қырғызстан бітті. Еш болмаса да от души. Арқайым бар. Сіздер ойламай жүрбаңыздар. Опайын жүгіруде. Зор. Black Event. Нуак. Нукус Киберспорт. Excel Growth. Нуак. Лап деген қалды. Проза. Не сделать. Ответ села мы. Так, давай отвечаю. Мен саған бан берем. Ертең тексеріп көрейін. Именно сен чит қосқанбасың. Именно сол матчта. Сразу байқаған уақытын баслап. Давай кик деп айтамын өзім. Кик боласың как? Бан боласың. Ойында өзім шығамын как? Бандай шығады ғой. Сондай шығап беремін. Чит ұнатқанды өзім тексеріп аламын. Қарап белгілі өзі. Вилнот Илон Санчо. Так, мына жерде мына бір игрокам күшілі. Ехте. Қарапайым қарекең. Бека. Ена Мажор. Санчо. Видите. Тут связан. Тема Хантерс. Тима ЛМС. Ол да жақсы игрок. Yaxshi. Ban. Тек алып несін. Лап бұл жерде. Броза. Не, брозың келе.
Кенгуру Нуак ихте. Бәрі зор жігіттер. Өзім сәл чуть-чуть. И файт болып жатыр да, автомат атысқан уақытта үзіп қалым керек даусымды. Себебі ойынның дауысы мен дауысы бөлек. Да. Зор. Саған чоң, мажорка, Evil Not Alone. Не болды жігіттер сіздерге? Ойыныңыз жоқ, бұл ма ойын ашылмады, ойыныңыз 0 қазіргі уақытларда. Әрекет вообще алдыңға қарағанда 0 жігіттер. Алдыңға қарағанда. Так, тоқтатып қойдыңдар жігіттер, үзіп қойдыңдар. Енді өзіңіздің орныңызға қайту жүдә қиын. Вообще тым бауыз керек, ойналыс керек күнде. Қазіргі ойынлар эксклюзив, Team of Hunters, VIP, және бір басқа да команда бар күшілі. Star, Team Қарген, жетемді, как чуть-чуть ойынды беріп қойып жатыр. Так, короче. И сразу өзгеріп кетеді. Уақыт тоқтамай жатыр. Lovely. Фокус, Ал бұл жақта 3 игрок full 4 киломен. Яна Кова. Не істеп отырсың деді. Бір өзі. Чувствую его план замеря. Порвал жарок. И прибегиваться найдешь. Яқта эксклюзив. Топ алуға жақында. Бүгін не өп кетті? Долго күні мәне? Басқа команда топ алмай ма? Эксклюзив командасы топ алып кетіп жігіттер. Инсейн қаяқта, инсейн ма? Кім сұрап еді? Инсейн стример ма? Қаптай. Фанкай. Макака, инсейн. Так. Ямов. Как? Тем Харакин. Майор, Султанбек, Нинджа, Ато. Бұқа қайдасын азы. Так, бұл жерде Мико қалып атырда қарапайым Харакиннен. Инсейн жаңа жеткізіп өттім. Султанбек, молодец. Мико. Бұл жасы үрік. Бұрақ жаңа жерде және кім бар? Как? Энерджи Кукулкан. 0. Карлидер. Андерсаға 1 Ninja. Тоқтасқан. Көрісталмадық. Бірақ 0-0 келді. Так. Как сила, Кар. Team of Hunters Венедити. Так, я что рассказал. Азамат, не сида. Квами? Не это айтамын. Айтқанмен пайда шығып ертең кірмей қалады кірді айтсам. Читерлердің списігін шығарамайтын. Так. Видите, болады. Я могу потому что бесил казарды. Және киллер. Киллер же как жігіттер. Қазір топ алуға ұмтылыс.
Killer sani kaderde. Жоқ, fightlar baslanmadı. Şeyler, to'xtasib ketgan vaqtda g'ana fight qilar. Qani qilsa qo'yinglar ko'rik. Bo'ldi. Ko'ring. Kirib borada вы не видите. Так, bo'ldi, to'xta. Болды. Связа. Вы не видите. Вот есть вот. Не тасовато, но не заставляет все тасовато на игрок. Смотрите, ген. Да. К вам мне враг засунила. Ой, ойланып кіріп шықпаған игрокlarda сөйтіп бар жігіттер. Қайдан боласар. Не случайно қалды, вами қалды, өйтіп қалды. Как? Қалды, вами не болды. Құдаларға не болғанда? И жақтастан за команда Тайма Фантерстың және бір поколениясы Тентак, Ледитер, Токсик, Вашмокер. Вы видите, ротация өзгертуде. Не істеп вы видите. Қайта нок беріп жатыр. Тоқтап атқан жоқ. Сөйтіп ойнау керек жігіттер. Тайм бар, өліп кеткеннен. Кім адымды эксклюзив. Каргафа. Тяжело, да? Ничего.
Жақсы ойын көрсетіп отырсың. Дима айлаң сен нок. Нок емес, минус қой. Конечно, Азико нок болды қазірде. Енді фул кіріп кетсең де болады ғой. 1000 марта нок болды ғана бейшаралар. Өтір не өткен жоқ. Болады Дима. Қайтып отқан жоқ айтыр ана команда. Командалық ойын деген сондай болады жігіттер. Қанша күшті ойнайды. Тұрып бере алып жатыр да, тәм болып қатырсыз. Главный да, жас балалар олар, кішкене балалар. Мен өзім білемін, танымын. Опыт керек, жас керек. Так, а вот сейчас возьмем. Тема в контекст қаланы. Жауып кетті. Ё-моё. Біздер? Кішкене балалар бұлар не? Көрет eSports, Мастер, Азико, Террор, Азамат. Кішкене балалар. Берген жоқ. Болмаса Тема Фантер жаңа ТХ, Цеза командасына қарсы. Неше марта нок болды бар ғой? Даже 2 мартадан нок қылып шықты ана Вен VDC деген игрок. Бұларды. Кішкене ғана балалар жігіттер. Командалық ойын тұрып берді. Нок қылды, тұрғызып алды. Жаққылатқан жоқ. Молодец вообще. Респект. Және болады. Және болады, да? Болады. Сәл актив болсаңдар болады жігіттер. Тындырмаймыз. Террор. Эдвард. Супер Мастер. Про. HD. Класс. Практика, и санок bootcamp десе оған UC берілмейді. Себебі олар по кайф ойнап жатырыпты. Просто реакцияңыз көру үшін кімнің реакциясы сол, кім реакциясы шомылып шыққан солардың бәрін көршіміз қазір. Bootcampте ойнаған уақытларымызда. И прак, но прак қазіргі. Эрангел, Мирамар, как солар вешіне 63 ойналады. 63 алып беріледі. Граната келді өзі. Және бір команда кейіп атыпты. Қайсы команда бұл? Купа Хантер. Олар да подарки емес жақсы. Купа Хантер, Эдвард қоямын. Менімше Хантер абайлауыңызға ұсыныс беремін. Себебі мына ішіндегі командар не бір команданы жау жіберген кебілер. Эврика ойын деп отыр ғой. Эврика, е? Хантерге бар супер мастер жерден бер. Террор, до конца ойнап отыр. О, бір игрок қалды. Террор. Давай. Минус. Ёбана. Мен айттым жігіттер. Блядь. Террор, Азико, супер мастер, Азамат сіздерге молодец. Жас балалар, кішкене балалар жігіттер. Рахмет. Айыржбен жігіттер, молодец. Қандай игроклар. И о, как біздің пракымызда ең алғашқы, как ең бірінші ойларымызда бомба ойлар көрсетіп жүрген игрокларым жолып кетті жаңа жерде. Қазіргі звезда игрокларым жолып кетті. Так, вообще, қорыққан жоқ. Тұқ берген жоқ. Ең главное. Молодец. Сеза, көріп тұрсың ба, Сеза? Сенен кейінен бір сквад келді. Олардан жау жіберді. Сеза, пикарға өлмеген екенсіздер, Тема Фантер. Таза звездалар пайда отырды. На команда, құрама команда. Давай сіздер бір клан ашып. Бір команда болып ойнасаңыздар, зор көтерілесіздер. Не тупиді, просто так. Албыраған жоқ, өздерін көрсетті. Тұрды, сенді. Алы. Ешім келан беріп көрген жоқ. Қатешіктер болып 2 минусы бар дегенмен қызық емес. Кейін келген скваттан қосып жау жіберді. Фул кебет. Нок болып жатыр, нок болып жатыр. Олам нок болғаннан бір тактика ойын қосып кетті. Кішкене балалар. Да, молодец, мен өзім айран қалдым жігіттер, айран қалдырыңдар. Алып бердім деп ойлаймын. Келеріңізді бәрі зор.
Так, басқа жаққа байландырмадыңдар. Өзіңізге товарды қаратыңдар жігіттер. Ойынды көрсетіп, молодец. Руслан, жас, гафа. Руслан, не сидай. Это главный. Так, Ержлан. Енді эксклюзив. Торпед аласыздар ма, Ержлан? Эксклюзивте бірінші инсайын жетіп келді. Как командаластарым жетіп келді. Так, гранатаны ұстап алған. Бірінші гранат іздейсің ба деме, оружиеден бұрын, инсайын. Так, жетпеді. Инсайын. Гранатаны таусылды. Молот бар. Так. Жеті команда, он 9 игрок. Эксклюзив, инсайн. Тем харихин ротация қылды. Хотя болсам топтарды біз алайық бүгін. Бүйтіп айтып қоймады ғой деп отқан шығарсың, а? Так, Ержлан. Тайну. Так. Макака. Нок. Каптайн. Жер бауырлап жүр. Ана игрок бар бұл жерде. Минус. Жылдар. Командасы минус. Енді бір жылан бар. Қалғанын тегін білмедім. Сосын жылдар ат қойып алдым. Так. Командалар файтқа жақын бол. Как 16 игрок, 6 команда. Эксклюзив және фул ойына қарай және фул жетіп келіп жатырды. 8 киломенен. Да, бүгін бомба ойын эксклюзивте. Ешкімге топты бере жақ ұқсамайды. Ұқсайды. Қыржылан. Жаңа жораң. Кетті. Так. Ja, жігіттер, қорқып білсеңіздер болады. Мен бәрін байқап шығып жатпан. Как? Андайда. Чит қосып алған болсаңыздар жігіттер. Именно сіздерге ертеңге сұрақ. Читті өшіп тұрсаң, я читсіз кірің. Чит кірсеңіздер уже мен балаларға списігін беріп қойып қалдым. Читіне бам бере береді. Прям бам боласыздар. Аккаунтыңыз кетеді жігіттер. По-любому шыстар. И мен смело көріп аламан, чит кімді қоста, кім қоспады. Байқап жүрпен бәрін. Да, давай ки қыламыз ба, читерлердің бәрін. Жоқ қыламыз ба? Біз білген не бір үйріклер бар, чит жоқ қосып алған. Сіздерге подарка қылайын ертең, а? Да, Махмуд. Не сүйетсің сен? Сен шетсең анасың, тек айтып отырмаймын бәрін. Шетінен кек қыламын. Бам береміз, кек емес. Ешмен кек бермейміз, бам береміз. Қайттан бола ма да? Болады. Праг емес. 12 болса. Буткемп жақсы емес пе жеттер? Бомбаға буткемп қыз берек. Махмуд. Зор. Давай, кіресің. Insane. Эксклюзив. Игрока. Капитана. Insane. Қазірде қалпасында ең күшті демелердің бірі. Қайттан бола ма Праг? Алло, брат. Болады. Праг емес, буткемп. Давай сәй актив болсаңлар, буткемп қыламыз. Менімше активлігінсін жетпейін жер. Карта және бір мәртті 5-ші карта қосуға. Сіздерден как бомба сұраңыз болса, мен обязательно қойып бере беремен. Таңға дейін ұқылмаймен қарасеңдер. Сіздерде актив зор бомба болып тұршы.
Каптай. Insane. Чё за қорқпайсың ба не? Game of Hunters. Сонда қарамайсың дейші. Сұлтанбек. Артыңыздан айланып кіріп бара тұрған, ей. Не болған? Қасыңыздан өтіп кетті. Давай. Insane knock. Сұлтанбектен. Так, давай макаком. Минус. Тайм Харкинг. Минус эксклюзив ландарепнен. Мирамар қойың брат Илтимас. Давай жігіттер, сіздерден сұраныс бізде де обязательно ойын болады. Тоқтамайды атак. 6 игрок, 3 команда. Эксклюзив. Insane knock, макака каптайн. Сол жерде басып жібермейсіздер ме? Махмуд. Нок. Махмуд жақсы ойнап отыр. Бір өзі жақсы ойнап. Қыржылан. Так, қыржылан. Давай жеттер. Мынандай игрокаларды көру үшін күнді көре алмай қалу талағынан ұзақласу үшін жігіттер. Давай подписаться басып бағалар басып қоямыз. Енді кіріп жатқан баршаға ассалаумағалейкум, кеш болса енді. Біздер құрмет етеміз. Қолдау үшін кірген әммені сіздерді әрекеттеміз. Соның қасында Insane 6 килл, Каптайн 4 килл, Банкаев 1 килл, Макака 5 килл. Не болды жігіттер? Ойынды түсіріп қойдық па не? Ойын жоқ па не? Эксклюзивтен басқа командаларда қайда топ? Бүгін только эксклюзивтің күні мане жігіттер. Сигма, Қыржылан 4, 5 килл. Бұларда эксклюзивте болса 16 килл. Итубарес Махмуд 0, Тем Харкинг 2 килл. Не болды? Тем Харкинг килл қайда? Нұрхат Про 4 килл, 6 килл. Сафар Чустро, как бұларда 6 килл. 1 килл Суға Мастер 7 килл. Жер Жылан, Форус, Лавли. Тайланд көрі жігіттер соңшын 7 килл, 2 килл Кәргафа, Кәр командасында. Вейп Оглазист, как бұлар 0, 10-ші орындағылар 0, 7-2 килл. Сырда килл не екен ұмыт қойдыңдар жігіттер. Давай 5-ші карта Мирамар, давай дейді жігіттер, давай. Сұраныс болса. И YouTube связать Game of Hunters чуть-чуть там бетлік жетіспеді. Тазадан өзіне как өсіп аттан командаларға жолашып берді десеңіздер де болады. Game of Hunters как берді 8 килл. Жақсы ойнады. Сол команда нешінші орындап кетті? 8-ші орындағылар. Кәм Террор. Конграт Esports игрока 8 килл. Айыр жіберді, молодец. Конграт Esports. Жас ғана, кішкене ғана бола. Бомба ойын көрсетіп тастады ғой. 2 сквад, біз келді, бәрі жол жіберді. Так, 0, Пешқармақ тұру деген, дұрыс деген команда. 3 килл. Evil Nautilon 4 килл, жоқ Evil Nautilon ойыну деген 0. Так, 0 дегенде жігіттер, қысылып қалмаймыз, давай тоқтамаймыз, қайда камбек қылмаймыз ба. Таза рекорд, 4-ші карта, full топ 1. Да, таза рекорд сіздер үшін. Да, молодец. 4 карта full топ 1 алды. Эксклюзив командасы жігіттер. Жоқ па не? Осы команданы тоқтата алмадық па не жігіттер? Эксклюзив командасын. 4 команда бүгін, как 4 команда, 4 карта бүгін эксклюзив топ 1 алды жігіттер. Жоқ қой ойын. Қайнайсыздар, қайдасыздар? Кәм Террор, ең көп килл қылған игрок, 7 килл дейді, неге 8 килл ғой, неге? Ең жақсы игрок Кәм Террор, бірақ ең ақыр қандық сесі. Insane, менімше MVP-да Insane болса керек. Как эксклюзив, 4 карта бойынша топ 1 алды. Молодец. Так, топ игрок, топ команда. Бүгін эксклюзив командасының күні, я, жігіттер, не дейсіздер? Так, зор. Так.
Так. Так, жігіттер. Уже буткемптің бас жағына түстіңдер ма, уже сразу ойын басылып кетеді. Кейінгі ойын. Сол үшін шаққан боламыз. И уақыт аз. Уақытты тез аз қойып тастадым. Біз бар игроктермен де жібереміз. Давай по кайфу буткемп. Қандай карта? Как, қандай карта болғанда не ғой? Эрангел. Эрангел деп оңға, блядь, крыша кетіп қалды. Буткемп, жігіттер. Буткемп. Давай кіреміз буткемп. Уақыт аз. И бізде бар игрокпен неме береміз. Как? Болыпты. Удалите. Болыпты. Ойлап атабыз. Кетабыз. Так. Давай. Буткемп. По кайфу. Кім реакция жолын шықты? Көреміз.
Эрангел қал, Эрангел керек емес. Буткемп, біздер буткемп ойнаймыз. По кайфу. Эрангелге керек емес адам. Эрангел кіремейді, ұйықтап қалды уже. Аз күліп сода. Біздер қалған балаларменен буткемп ойнаймыз. По кайфу. Бармен базар біздерді. Буткемпті саңғаларың бар. Так, сіздер уақыт болып кетті міне. Так, 1 минут бар. Давайте жетеміз. Ой, жетеді біздерге. Осы игрокларымызбен ойын. Так. Буткемп. Ендігі ойыннан дуа қыламыз, я? Так, ойын басталды жігіттер. Башыға тәче. Құралмай айтқан болсам, подышка сыршын. Да, Эрангел болмайды. Буткемп, по кайфу. Реакция. Арғандай жағдайға тайымыз ба? Кеттік. И сразу ойын басталады, кейінгі ойын. Шекке түссек, өздеріңізден көріңіз жігіттер. Ешқандай юз жоқ, просто да кайф. Бұның рецесі бар, көргенбіз. Практикалар тосылды. 4 карта эксклюзив команда топ-1 не деген жігіттер. Тоқтатылмадыңыздар. Эксклюзив команда так топ бар МВП 60-100. Қос қолдап топсыз жібердіңіз ба жігіттер, не болып кетті? Кейіннен бола ма? Да, кейіннен болады. Күнде болады. Так. Так, 3 секунд. Так, смотрим. Давай. Вынывал самолетка. Апаемся. Как Vintage, Лалар, Сильма, Андерс, Спорт, Террор. Давай көрейік сенді. Саған енді ойын бар екен. Energy, Санчо, Мискам, Vintage, Kings Power, Туран Сила, Кэш, Султанбек, Кризлалар. Кімде ойын көреміз, я? Кімде бомба ойын бар?
Так. Бәрі шуда. Фу. Алып кет мені, алып кет. Иттің жара жапсығана қараңыз. Итам болсын ұшып бара тұр. Сумкасын жібермей тұр, сумкасын асылып алған күшігіне. Қыржылан. Итем көш көп бересің ба деймін, Так, прак. Да, кинем. Вот прак. 13 команда, 27 игрок. Енді ойын дуа қыламыз, құдай қаласа, иә? И... Жыбыр, мынау как құрт болды. Қарылпақ. Қарылпақ тұлдырды. Ойын. Let's go. Так, токсик. С YouTube зв'язанок. І викликаємо. Және кім бар? Let's go. Симсик. Чо за Симсик? Санчо. Мискап. Тура сылай. Кім шетте? Ешкім жоқ. Қаме түсінген. Осы Сұлтанбек неге жете жүрсің? Жоқ жерлерден алып кетіп отырыпты. ВПШ. Шикел. Солы түсем қатылық көрсетіп отырыпты. Кәр азамат. Террор. Сигма. Ему Хантер Заксы Ковра. Смокер. Движение мир бар. Следуйте за Симсик. FTX. Қандай қалам? FTX. Минус. Следуйте за минус. Және. Сила. Даже Джексон больше же там контрсенсацию и север. ВПШ.
Так. Как минус-ха? Кинчик. Бека. Может забр. Бека. Где была мы? Да, была, да еле. Житер. Как? Давай, давай, файт көрейік, Султанбек, не істеуін сен айтып түсінбедім мен. Ой, арқайын бола бер. Так, смокер. Басуын көрсетті. Шыналар. Бұларда 2 килл, бұларда да. Давай, жігіттер, подписывайтесь, жігіттер. YouTube каналымызды болмай қалыңыз, жоғары. Вообще, телеграммға өтпалыңыз. Парқлады. Өздерге телеграм каналының ұстан ссылкасын жіберіп қоймам. И оған да қосып қойыңыздар. И дос арттырасыздар группамызда. И каналымызда жаңалықтардан хабардар болып отырсыздар. YouTube каналымыз сөйтіңіздер. Басып қойыңыздар. Ағайым как там болып, ағаны болып. Сене қалап, практыңызда ойыңызды көрсетің. Өзіңіз тексеріп көрсетіңіздер. Жержлан. Ё-моё. ДБС қолда. Кәнтеррор. Мен саған сенім, давай топ бірді алып кет.
Ne yapıyor? Жожа мотоцикл. Давай, файт, курик життер. Кыржа, Зико. 3 команда, 7 игрок. Дегенменен. Уже будет посчитать. Значит, 3 еще. Життер. Казико, Казазико. Замать. Солларга қарсы. Террор. Роза. Білесің, қайерді қайт ойнау керек екен. Давай ойнау. Атең, күтемейтіп жетіспеді. Болды, жігіттер, басшыға рахмет. Мына как көргімекті. Ерде жыланлар. Топ-1, молодец. Жеті кел. Жасымен көрсетті. 2 жыландырғанды. Буткемпті. Зор. Басшыға өмет. Так, давай, женеме. Жігіттер, давай. Го. Коммент етпесеміз, я. Сондай ұқсайды, семсек. Так. Болған маны. Удачи, жігіттер. Ертеңге дейін көрсінше. Ертең давам еттіреміз, я? Мен шаршаған ұқсайды. Кәммен демалған ұқсайды. Удачи. Көріскенше жігіттер, баршыға өмет қолдауыңыз рахмет. Қолдадыңыздар, қолдан келгенше. Мен құлап жатыр. Симсик жолдаспаев, адушевсіздерге рахмет.